Assalamualaikum kadirli alumet. Arma ardakta gayim. En menenşge hoş geldinizler. Jana jıl kutlu bolsa. Kalay, jaksı geldinizler mi? Aman esensizler mi? Ağul aymak ota talaqtarınız aman mı? Kısa dayındık kalay mı batır? Osta yeldin şağdayını sorap, amandığın sağlığını sorap, bütün adam siyahtı mı mayıktı batırım? Bizde köter etin, osta akbultın arjağına aburoyumuzu asır jiber etin kim deseniz? Ol bizden arine körürmen özleriniziz. Jağa jıldarınız kutlu olsun. Antın dayı. Jaksı bir ötken günlerge sayakat çekeyik. Keli jatkan jağa jılımızda үлкен бір қуанышпен қарсы алайық. Әрине, жылдарды жылдар сырғытып, күндерден өткен сыр күтіп. Қош келдің бізге, жаңа жыл. Абдрахман Асылбековтың сөзіне жазылған Серік Сыдықовтың әні жаңа жыл сахнада Гүлнұр Оразымбетова. Отбасыларыңызға амандық пен береке тілейміз. Ұлу жылы, сұлу жыл, және жылуы мол жыл болсын. Әмин. Жаңа жылдан жаңа жылға жете беріңіз. Әмин айтқандарыңыз. Жаңа жыл құтты болсын! Ал енді жаңа жылдың алғашқы әнін өзіңіз бастадыңыз. Мына қоян жылы қоштасып кетіп барады. Кішкентай балапандарыңыз көп болсын. Рахмет. Сіздерге де жақсы болсын.
seni bilmeyim, benim özüm köngül güyüm jaksa. Menki de jaksa, men kim aytı menki jaman dep. Jo bilmeyim, men ancak turganda kabağından kar jaup osu, kabırgandan kün körüm bir türlü bolup turasın. Jok, adamdan jaksı narsa körüge tırsu kerek. Kazımır tırsıp tura bermeu kerek, adam çakırap jürü kerek. Mına biz osu mına ädemi atmosferanı biz alıp kelemiz. Bizge körülmen sonday köngül güy sıylaydı. Sonday bir jaksı karım katnasta bolu kerek. Barakalda. Ос баган уруп аткан кол соо кошомет не бирден токтотуп сайсың урсун да? Бу жарай ден да уруп энди бир азартка кирип келатыр эт. О! Сержант инде болсо акшагар кызга карап мен мындай өлең жаздым. Махабаттан куса болуп ахындарша тебирендим. Не акын болмадың, не коймадың? Жо эн мисалы ахындарына көзүңдү жумган сайын tüm olmasa bolmadın be kırpıgın. Karagan sayın yüzünde jakından görüp nege aynan bolmadın diye jatadık mı salgı? Niye bir nesiler deydi? Bizde de var onday. Al cımbaktama yok onda tındayık. Men bulay tolgadım. Üyüne senin konbadım. Kasında jürüp tonbadım. Jangajıl sayın kasında jürüdüm. Ayazatan nege bolmadın dedim bu. Akşakarga. Sodan? Sodan endi. Sütsem Ayazata men Akşakar eşkaşan üylenmeydi eken bu. Tuskan ekan go, jakında bildim ben onu. O neke bolsunca birge jürüt, neke bolsun? Tağ elge akıl aytasın. Jok endi, bilgemizde bilmegemiz yok mu endi? Kalay bolganda da birimizi sağınıp jürek. Sen sağın. Nemine? Sen sağın deyim. Kimdi sağınım? Akşakardı mı? Kalkanman Sarı'nın sözüne jazılgan Akku Bayjigit'tin anı Sen sağın. Sağınada sizler men bizlerdi sağınıp bilgen Akbota Керімбекова. Rahmet. Meni ishqim sağınbasın sen sağın. Sağın gözden özüp mundan mun şağın. Бейбітшілік, бақытты ғұмыр тілеймін. Әрқайсыңыздың шаңырағыңызда тек қуаныш болсын.
Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Жаңа жыл жақсылығымен келсін. Ақбота Керімбекова. Ақбота жан, мына сен енді ән әлемінің аппақ жауып тұрған қары сияқтысың ғой. Құдайға тәубе. Әндеріңде сонда аппақ. Ән мен әншіден құралақан кетпесі деп. Ана Сержан не іздеп, не істеп жүрген білмеймін. Мынаны өзім сен үшін арнайы Медеуге ары қарай Шымбұлаққа барып қарды алып. Ойна дейсің ғой. Е, әпәдем көрдіңіз бе? Мына өзім ана құрттыңды дөңгелеттім ғой. Мен құртта, құртпа деп жүрек бар, көрдіңіз бе? Сізге деген жүрек бұл. Рахмет. Аман есен бол. Ойпырмай. Ақбота. Ойбой. Ол қарындасым, қарындасым деп ұялмай келін қарнын құртып бөтейін деп тұр. Соны әлдеқандай ап айтып домалақтадым деп. Қарды бетіне шаш-шаш бермедің ба? Сен мына жерден кешігіп шыққаның қарағанда бір жерден ұрлап кеткен дұрыс па? Арнайы шырша алып келдім. Осы үйде немере айналып жүретін немерелерің көп болсын, уайым-қайғым жоқ болсын. Апарда шыршаны қойып, ағаңның қарын осы айналса шаш-шаш жіберіп еріп кетеді өзі. Жанбек, бағанада менің бір идеям болды ғой. Қандай ой? Бастаған сенің идеяң да жаман емес. Бүгін былай болсақ, біз осы ақылды көптен сұраймыз. Көппен кеңесеміз. Көптің аузында жүрген, ел аузында жүрген әртүрлі әңгімелермен жаңағы кешіміздің шырайын кіргіземіз деген секілді. Бүгін былай болса, сен маған өзің айттың, жүлдесін мен қоямын деп. Қазір мынау экраннан WhatsApp телефон нөмірі беріледі, қараңыздар. Не үшін бұл? Қарап, осыған ақша аударыңдар дейін деп айтайын деп тұрсың ғой сен. Жоқ, ол үшін емес. Жоқ, керісінше болады. Жоқ, түсіндіріп айтсаңызшы енді. Осы WhatsApp нөмірге ең қызықты қысқа әңгімеңіз болса, ешкім естімеген анекдотыңыз болса, керемет мақал мәтеліңіз болса, сол кісілерге Жанатбек арнайы жүлде дайындайын деген. Оны біз орның қатарын айтасыздар, оны оқып, сосын Жанатбек не істейсің? Жоқ, бұл бұның ең қызығы, 5000-нан жоғары ақшалай сыйлықтар бар. Мына нөмір бойынша келесіз. Осы нөмір бойынша. Сөзім сөз ғой. Сөзім сөз. Жеке өзім жаңа карточкаларыңызға, Каспи карточкаларыңызға жіберемін. Хабарласам, соңынан міндетті түрде жіберемін. Жігіт айтты, жігіт істеді. Біреудікіне түсіп кетпесін, байқаңыздар. Ол осы жерден концерттен шығасып, кредитін жауып жүрмесін дегенім ғой, тура таласпай, тармаспай. Бір 5000 теңгенің кредитін жауып жүрмесін деп әңгіме қылды. Сынап көрейік, сіздер жіберіңіздер, Жанатбек сөзінде тұрар. Ары қарай кешімізді жалғастырайық. Мынау енді мына жүргізушілердің де асабалардың да мына той жүргізетін, концерт жүргізетін кісілердің де өмірі оңай емес, кейін көп шатасады. Мына бір жігіт тойда жүріп, келесі әншілерді хабарламақшы болған ғой. Сөйтсе, Ерасбек Құралай келіп тұрған ғой. Иә. Содан барып Лұқманнан сұрапты, қайсысын бірінші айтайын атын. Мирасты айтайын ба, Құралайды айтайын ба десе, екеуінді айта берсеңші, екеуі де семейный адамдар ғой депті да. Сөйтсе, ана екеуі шығып қалғанда анау дәу-дәу ғой, қорқып кеткен болу керек. Алдарыңызда Миралай мен Құралас депті ғой. Сасқаннан. Кім айтқан? Жаңа асаба жігітші. Ақкөңіл екен, иә? Иә, ақкөңілге анау сасқан ғой, Миралай мен Құралас деп. Шын мәнінде сахнаға қазір Мирас пен Құралайды шақырайық. Ерлан Нұрманғалиевтің әні «Асыл жарым» сахнада. Мирас пен Құралай. Өміріме шырақ боп ашылғаның Көңіліме шуақ боп, көңіліме шуақ боп шашылғаның Өтер күндер нетермін, сені жылап өтермін Yeah.
Баршаңызды жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Келер жыл молшылық пен құттым, береке мен мерекенің жылы болсын ағайын. Мирасбек Құралай. Рахмет. Мереке құтты болсын, ағайын. Жаңа жылдарыңызбен. Мынау енді сіздерге. Ой, Аллай. Міне, жөнді білетін кісі. Құралай айтады, соғым қыма дейді. Бұл қаз анау-мынау емес, адамның арманын орындайтын қаз. Пульттің орнына мынау. Ан жағас, мына арақашықтан ұстау керек. Үйге барып жаймен бас жағына жақындатып арман тілектеріңізді айтсаңыз орындайды. Рас айтам, қазір мына жерде шығасап қосып кетіп жүрмеңіздер, бәріміз қазығып кетіп жүрмейік. Мына сізге. Ай, бәрекелді. Рахмет. Аман есен болыңыз. Жаңа жыл құтты болсын. Мирас пен Құралай. Ана өліп қалған қаз екен деп ойламаңыздар, рас тірі ол. Сержан, бір сұрақ қойғым келіп тұр. Ненің басын жақсы көресің? Сонда да сұрақ бола ма? Жарайды, жаңа Құралай айтып қалды ғой. Соғымның басын жақсы көремін. Иә? Мен де соғымның басын жақсы көремін. Мен не істеймін? Енді мен сені айтып отырмын ғой, бір әңгімені тыңдамайсың. Бұлақтың бастауы басын, Алатаудың шыңы басын, қардың басы деп айтсақ болады мысалға? Иә. Өзің қызық сұрақ қоясың. Ал ненің басын жақсы көресің? Ал сен ненің басын жақсы көресің? Соғым басын жақсы көремін мысалға. Нен дейді ғой. Бір әдем біліп әңгіме бастайық десек, бұзып кете бересің. Енді бір ән тыңдап алмасақ, мен өз-өзіме келе алмаймын. Сондай ма? Есің ет түскенде. Бір ән тыңдап алайық, аяулым. Бірақ шынымен де қазір тыңдайтыннан Жанатбек. Өте бір керемет ән. Біз бұрыннан естіп келе жатырмыз. Кейінгі жастар да бұл әнді өздерінше түлетіп, өздерінше айтып жүр. Қабыл алыңыздар, Тұманбай Молдағалиевтің сөзіне жазылған Ержан Берғозиевтің әні аяулым сахнада Альбина Шардарова. Oh,
басты байлық денсаулық, денсаулықтарыңыз зор болсын. Ол қызларыңыз, ата-аналарыңыз, жақындарымыз аман болсын. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Жаңа жыл құтты болсын. Рахмет баршаңызға. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Келер жыл тек қана жақсылығымен келсін. Альбина Шардарова. Альбина жамна, ән мен әнші қош келдіңіз. Жаңа жылыңыз құтты болсын. Енді сіздер жәме-жәме жас жанұясыздар ғой, көбейе беріңіздер. Әумин, рахмет. Көбейе беріңіздер. Балалы үй базар деген. Әумин, рахмет, сіздердің жолдарыңызды берсін. Әумин. Көңілдер жақсы ма? Мына азаматтан ондай да аузынан сөз шықпайды ғой, жақсы ма деп жағдай сұрау да шықпайды. Мен ғой баяғы тапқан таянған болса ән мен әшіге кеп, жеті балам аузынан жыр бос жаққа салам. Деп ешкі сөзді қатырады ғой. Иә. Онша мұнша бітірмейтін, бірақ бәрін бір жайғап жүрген кісілер болады ғой. Иә. Бұрын ондай емес еді. Неге осындай болып қалдың? Сенен жұқты. Осы ма жоқ, соңғы тұмау қатты дейді. Иә. Айттым, үшкіріп, үшкіріп жүр деп, имонша деп. Иә. Иә. Мына 31-ші желтоқсан сайын жаңа жылдың бар ғой, 29-шы ақпанға түскенде қуанам. Түскенде ма, түспегенде ма? Да, түспегенде қуанам той үсті. А, неге олай дедің? 4 жылда бір рет тойлататын едік. Ойлашы. Жаңа жылды 4 жылда бір рет тойлату дегеніміз ол бір университетті бітіріп, диплом алумен тең ғой. Жаңа жылды 31-іне кім қойса да дұрыс қойған, сол адамды көрсең, менен көрсең сәлем айтшы. Дұрыс адам екен бір өз жан-жағын ойлап, жан-жағын ойлап кесіп пішіп қоятын азамат екен. Ол кісіні кездестірсең деп кіммен кездесейін деп жүрсің? Ол кісі жоқ па әлі? Көрген күнімізде, айымызда, жылымызда бәрі құдайдікі. Иә. Осы бірін қойған кісі дұрыс қойған деп жатырмын да. А солай ма? Иә. Жақсы, ол кісіге рахмет. Бір ән тыңдайық. Бұл енді біздің Жанатбектің «Бала арман» деп қабыл алыңыздар. Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған Рашид Тәттібаевтың әні «Бала ғашық» сахнада. Серікбол Сайлаубек. Сай отындай көк жиектен әттең ай маған енді бір көрінсең кетерем бұлттар менен араласып көререм найзағай мен жағаласып артыңнан ақша бұлт боп жүзер едім көзіме бір көрінсең бала ғашық Сайдан соққан самалымай ой санам құлай деген саған ұдай күн кешіп әлде қандай жүр екенсің сүттен ақ судан таза адалымай сапсары сағынышпен жағаласып басымнан жастық өмір барады асып көзіме бір көрінші тынайын мен қайдасың қайдасың сен бала ғашық өзіме көрінбесең күнім боп тұра бергін көгімдесең бұл болып шуағыңды
Жаңа жылда әр басқан қадамымыз сәтті, нық, берекелі болсын. Әрдайым бақыт құшағында бола берейік. Жаңа жылдарымызды. Күн кемес жерге сонда құлайдарман. Сел болып ағар мүмкін ұлайланған. Сен сол кез-кезбе бұлтқа бір қарап қой. Сол менің көктің жүзін шыр айналған. Ай, жет алман білем саған қарыстасың. Белгілі мәңгілікке табыспасың. Деп демес күйік демес жар демесің. Сен маған сағыныш боп жабысқансың. Өзіме көрінбесе көрінбесен. Күнім боп тұра бергін көгілдесен. Бұл болып шуағыңды тұтып алып. Нестер боп сен етіп мен төгілмесем. Өзіме көрінбесе көрінбесен. Күнім боп тұра бергін көгілдесен. Бұл болып шуағыңды тұтып алып. Нестер боп сен етіп мен төгілмесем. Бұл болып шуағыңды тұтып алып. Нөсер боп сен етіп мен төгілмесем. Серкон Сайлаубек. Байқадыш. Сенен өз қорқып қалдық өткенде бір концерт, тегін концерт беріп жүргенде оркестровый ямаға түсіп кеттің. Мына қолым тағы да байлап кетсін. Түсіп кеттің бе, ілініп қалдың ба? Жоқ. Солай бұл қысты көз қырауда ғой дейсің ғой. Иә, қыста енді тайғанақ жол. Мынау сізге естелік болсын әмен аша. Алла разы болсын. Мереке құтты болсын. Дейді не ғой, білесіз ғой. Ой, менен шықпайды екен ол. Жақсы, онда рахмет, аман болыңыздар. Құшағың гүлге тола берсін, ердің құрметіне бөлеп жүрегің. Серкон Сайлаубек. Рахмет. Келіп отыр ма? Охо, бір оқып көрейік. Сен қатты қуанба. Өйткені мына жұрттың бәріне 5 мың теңге жаратып, беріп, кредитін жабамын дейсің, өзің кредит алатын сияқтысың ғой. Жоқ, мен бәріне 5 мың теңгеден беремін деген жоқпын. Жіберген адам жақсы нәрсе. Алғашқысын оқып көрейік. Мысалға нөмірлерден оқуға жоқ. Әйелі күйеуіне неге үйленбей тұрып кедей екеніңді айтпадың депті. Күйеу айтады дейді, айттым ғой, барымда нарымда сен деп дейді. Көрерменіміздің ішімізде. Жақсы. Бір тойда асаба былай деген екен дейді. Құрметті той қонақтары, алдарыңызға ас қойдық, екі қолды бос қойдық. Алдарыңыздағы асты кезіндегі ата бабаларымыз немісті қалай қырса, солай жапырып отырыңыздар депті. Содан той біткеннен кейін бір апамыз қолында тырсиған екі пакет ұстап апты дейді. Әже, мынау не десе, қарағым, бұл қолға түскен плендер деп айтады дейді. Міне елдің ішінде айтқыштар. Оқи берейін ба? Сәлеметсіз бе, метродан шығып келе жатсақ, сыртта жаңа жыл құтты болсын, құтты болсын деп бастап жатыр екен. Содан біз концерт... Сен жүру түгіл көруден де қапсың ғой. Сәлеметсіз. Метродан шығып келе жатсақ, сыртта жаңа жыл құтты болсын деп бастап жатыр екен. Содан біз концерт сыртта бола ма деп ойлап, бір-бірімізге бас киім киіп алу керек еді. 21-ші қатарда қалай табамыз деп айтып қоямыз ғой деймін. Мына кісі адресін айтты ғой. Өзі мына өзі телефонға неше түрлі мына хабарлар келе беретін болды. Хабарламалар мысалға жұма сайын енді жаңағы жұма қабыл болсын, жұма қабыл болсын деп ана бір досына дос жібере береді екен да. Жұма қабыл болсын, ниетің қабыл болсын деп ол да қайтарып жауап жазады. Келесі жұмада да шаршап кеткен әрқайсысынан келе беріпті. Жұма қабыл болсын, мұрат мақсаттарыңа жетіңдер десе анау жауап қайтарға еніп окей деп жазып жіберді. Біздің бір мағауия дейтін досымыз бар ғой. Өзі қатты ерінеді. Иә. Сосын достар келіп жұмаға барайық, жұмаға барайық десе, бүгін адам көп шығар, понедельник бар еқті айтады. Сол сияқты қызық қыздарды жіберіп отырсаң, мына жылдарда қызық, енді өзің саралайсың. Жоқ, менің бұның айтқым келгені бар ғой, бір-бірімізді шынайы құттықтап жүрейік. Шынайы, шын ниетпен ықылас беріп. Қазір бір-бірімізді құттықтап қойсақ болады, өйткені Сержан екеуміздің ұлымыз ән салғалы тұр. Бір жағынан дұрыс түсініңіздер, Сержан екеуміздің ұлы, бірақ қазір бәрі айтады, саған ұқсайды екен, бойы саған ұқсайды, жүрісі саған ұқсайды деп екеумізге ұқсатып тұрып жатыр. Бірақ қазір көресіздер сахнада жүріс тұрысына, ән салғанына кімге ұқсайтынын. Сені күтем, Әнуар Ғабиденнің әні. Сахнада Молдасан. Жарығым ау, үйрек.
Көзімді бір күйге шөбек Билеп ойнала тербеліп қыр салып емдедім Келсем деге кешіре Жарығым ау, ауыстардың бабыл сәттерді Енді сағына бегілдім, сезімім сөгілді Сонда да бір мөтпе Келерсін сен ерте Сый болып ен қымбат көркен Назанып ән сабай ауламам Сарғая бір өзімді күтем Келерсін сен ерте Сый болып ен қымбат көркен Назанып ән сабай ауламам Сарғая бір өзімді күтем Сені күтем Халықпен бірге тек қана өмір сүреді. Сондықтан сіздер мәңгі ән мен әншіні күтсеңіздер, біз де сіздерге әндерімізбен, әншілермен бірге шыға береміз. Мерекелеріміз құтты болсын, жаңашыл тек жақсылығымен келсін. Болдасан, ән әлеміне қадам бастың құда қалсы осы, ән әлемінің барысы бол. Аумин, аумин. Болдасан! Көкі рахмет. Ана кісіге бейт бір қарақ қойады, қайсы сет папам деп қойады. Өй жаным. Бұны көз алдымызда өсіп келеатқан азаматтар, өссін өнсін, қазақтың азаматтары аман болсын дейміз келеді. Сержан, мен өткенде бір түс көрдім ғой. Ал? Ойбай, ана түсімде ұшып қонып жүрмін ғой. Жоқ, ұшып жүрмін ғой. Ұшам, зұу өтіп бұлай ұшам. Одан кейін зұу өтіп бұлай ұшам, өзім түсінбеймін. Ұшып жүрсің? Ой, бір кезде аспанға бірайып, тік ұрдым ғой. Жүрек деген табанға кетті. Не істеуің бірек бұны? Одан бір кезде осы, астыға ұрдым. Ой, алыстым, арп алыстым, құдай ау. Қара тер болып отыр екен. Жорып берсеш, қалай не болады өзі? Жорың бірек па? Енді соны жору үшін айтып. Ұшып жүрсің? Иә, ұшып жүрмін. Енді ұшсаң қонасың да. Енді өмір болғаннан кейін ұшып қонып жүре бересің осында түстеп. Ой, сен менің айналайын түсімді аэропортқа жібердің, ұшасың қонасың дейсің. Мен саған кәдімгі ұшып жүр екенмін. Ой, бір қанатқа ұшасың, бір биіктікке көтерілесің. Иә, шынтай көтерілейін деп тұрсың. Құдай қаласа айналаңа шуағыңды шашып, ұшып. А, қазақта ұшқан жақсы дейді ғой, а? А, дұрыс. Дұрыс, бәріміз ұшып жүрейік. Сөйтіп қойсын, иә. Осы ұшқаннан тоқтамай жасық шаққа бір сапарлап қайтайық. Көмек Ибраевтың әні «Сағымсың ба сен» сахнада. Ұшып қонып жүретін жеп жеңіл керемет музыкант әнші Серік Ибрагимов.
Oyan жылыга деген кошеметибиз эрекше, алуу жылында урпагымызга улагаты болсун дейбиз. Алатау серлери өздөрүңүз үчүн жүрөктөн куттуктайды. Ән менен жиде Алатау серлери. Арзан бир болсоңдун себеби. Кошеметтериңиз. Көп-көп рахмет. Мереке кутлу болсун. Мен бул жигитти сахнага чыкпай, осы ән әлемине кадам баспай жүргөн кезде, ол кезде студент кези болу керек. Той томолоктарды көрөтүн, микрофон осунан салып койдум, э? Да, булай. Я осын ичине салып коюп, сол кезде кыздын жыйган жүгүндөй терлегинин баары пык-пысык болуп жүрөтүн, казыр мына сахнада биргемиз. Мына энди балаларың да өзің сияқты тамаша әнші болсын, супер саксофончы болсын. Үлкен рахмет, мереке құтты болсын. Барыңыздар, аман болыңыздар. Жоқ, анан сен орасында саксофон ойнап көрсең болот. Серік Ибрагимов, қошеметтеріңіз. Жаңа жаңа серік ойнады ғой? Иә. Түт-түт-түт-түт деп мағынасын білесің ба? Не деді? Жанатбек аға басымды қатырмашы деді. Өзірмайсын. Мұна бар ғой көп, бірақ арасынан өзім жылы оқып атырым. Енді біз... Мұна? Сен ақшаң жете ма, жетпей ма? Басынан оқшы ана. Бүйтеді, мұна кісі бізді әйелмен шатастырған ба? Таптым ау сені әнмен әнші, Сержан мен Жанатбек дейді. Құдай сақтай бір. Сосын бүйтеді, көңіңізге рахмет. Алматыда жапалақтап, қар жауды, шырша жағып, от шашуға оранды. Маңызды емес оның бәрі, мен үшін кең сарайда ән мен әнші басталды деді. Өзім сияқты ақындар бар екен ғой. Кәдімгі. Енді арғай көп кеп жатыр, мен оқиын. Көрші атасына ата, атамды, апамды жаным дейсіз. Үнемі атын кім апамның десе, атын ұмытқалы 60 жыл болды ғой депті дейді салтан. Түсіндің ба? Сен не ағылдың айналайын? Бәрін шолтаң-шолтаң еткізіп отырсың. Сосын дейді, Жанатбек Сержан айналайын керемет жүргізушілерсіңдер. Тұнып тұрған бұлақсыздар, сөз қайдан шығады керемет демалып қарамыз. 17-ші қатар, 31-ші орында отырмын дейді. Астына апаң деп жазыпты. Апа, амансыз ба? Біз мұндамыз. Болды апа, қазір кәсіби қолдыңызға Сержан Молдасанынан 5000 теңге деп түседі. Апа сұрап тұрғанда енді сен бер, мен бер деп тұрамыз ба? Не болды сонша бір 500 мың теңге беріп жатқан сияқты? Осы 500 мың теңге бесің беттен құлайын деп тұрсың қазір. Аяқ қолыңды бүкпей. Осы мен кейде таңғаламын. Апам жазып жатыр. Сержан балам маған салма. 17-ші қатар 31-де отырмын.
берсе Жанатбек берсін, Жанатбектің бергені берекелі дейді. Ой, жаным апа. Жаным апа, бар акеш 5 мың теңге. Акеш, акеш. Акеш 5 мың теңге, акеш. Мен берем осы акеш. Өзің, өзің. Мен қайдан аламын? Мен берем, мен осы Жанатбек басымен 5 мың теңгенің артынан жүгіріп жүрем ба? А менші. Мен осы кейде таңғалам, осы Жанатбек басымен бар ғой, осы кейде бар ғой, Майкл Джексон болып кеткім келіп тұрады. Қойын, Жанатбек басымен деп. Жоқ, енді қазір көресің. Мына қазір көресің. Ой, жоқ, рахмет жәкем. Жоқ, мен соны сезінем. Сен енді ана дұрыс жағынан түсін. Сен жылжыма, сөз жүр, тұра бер. Ал? Мен өз көрермен жақсы көрем. Залдың жарығын өшіруге бола ма, жігіттер? Залдың жарығын өшірсек, рұқсат болса телефондарыңызды қолдарыңызға алсаңыздар, жарығын қоссаңыздар. Айтып бүйтіп ақша бермей кетудің жолын қарастырып отыр. Залдың жарығын сөндіріп ана, барлықтарыңыз қосыңыздаршы, сіздерден өтініш. Мә, мә. Ей, атамның әруағынан айналдым. Баяғыда айта беруші еді, ай, айналайын балам, жан-жағың жарық болсын, жан-жағың жарық болсын деп. Осы екен ғой, нені айтады десем жарықтық. Халқың сүйіктісі болу қандай жауапты әрі қиын еді. Мына құрметтің барлығы мен білем, мен үшін. Ой, Алла, сұрап алады артынан мақтанады. Өзіңді өзің қанаттандырып жүрсің. Рахмет, атаңызға рахмет. Енді Жанатбек, сен үшін ғой бар, ә? Мен үшін. Бірақ түксінгім жоқ. Неге? Енді сұрап алдың, жарық жақсы, атаңды қостың. Сен де түсінем, Сержан. Өнер дұшпансыз болмайды ғой. Адам бірақ байқа, мен үйтіп жамандап жерге тыға берме. Адамның күні адаммен, маймылдың күні банаммен деген. Байқа. Бақалының өзі бір түрлі. Жақсы ән тыңдайық. Қайрат Дүйсен Парманның әні Айда күнде сахнада қоңыр тобы. Суға сіңген заттайы Түсінеді жат жайын, жырларыңды жаттайын, ал сырыңды сақтайын, жаным сені сүйемін, болған күәу ақайын. Түсіністік сыйласты, бастысы елімізде тыныштық болсын, жастарымыз аман болсын, ілімді білімді болсын, қарттарымыз дана болсын, шалқып, тасып, амандықта, саулықта бас қосып жүре берейік. Жаңа жылдан жаңа жылға жете берейік. Oh,
Qoğur toba. Endi ar qaysınızga jeke-jeke siylik berge bolatin ed. Hürmetli artistler. Uzaq jolda jüresindir, safarda jüresindir. Qıstın gözü qırauda. Qazir adamdar suuqta qalıp qabatır, toŋıp qabatır, süsüp qabatır. As atasından qoy. Üşeu ara bir tabaq degen bolup çıt bayaqda. Jazira. Kişkene sal-sal osunday ondan jasalgan tağamdar jep kişkene minekeune sal quub jetip alasın. Rahmet köp köp. Nam bolsa em bolat degen. O telefonga qaradınız go. Ya mana köp eken endi arasında oqıp oturayıq. Jalpa körmenin ıqlasına sizlere köp köp rahmet. Bir kişi yazıpta bir günü skelet pen skelet töbülesip qalıptı. Sonda skelet aytat deyt süyekten uru joq depti deyt. Sosun mında da bir kişi yazıpta. Janatbek ağam bir otırsta aytat deydi. Bizdin üyde ülken problemanı men şişem. Kişkentay problemanı jeñişeñ şişet dep. Al bırak bizdin üyde ülken problema bolmayt dep aytat deydi. Mana bizdin aytqandarımızı eldin ağzına jur. Oy. Al bir ən tınlasa qalay bolat. Jaŋa aytqan ənning sözləri. İ. Opasınlı ekan. Qanday ekan? Qayırmasını tındağan joqsın ba? Joq, ay men kündi Ça bir de ömür sürüp kün menen aydı süydüm tünde men. Ayda gündü jaqsı qoy birin biri bilmegen. Tura sonay söz qoy. Ekeu de aspanda bir birin bilmeydi. Joq, onu aspanda eken deyin ba? Bayqamay aytıp qoysan ağzına bare bolasın qoy. Hmm, de bıngıldar sal. De qoya sal desin şunda. Hmm, de boldu. De qoy de bitti. Odan kiyin aytılsa jüreğim dırr ete qalıp jüretti. Aray kettik. Келер чыгатын әнчимиз ким жаке? Ох. Ол стильный әнчи. А солай ма? Өтте стиль. Мынау бирок биылгы ауа райының ашуына сол тийди ма дейм. Бирден қар қатты жауды ғой, суық. Жоқ, қалай? Е, өткенде айтқан мен ол табиғатпен ойнайды да. Е, мен айттым, табиғатпен ойнама сен дедім. Табиғатпен ойнама, қымтанып жүр дедім. Е, қыстың көзі қырауда келе жатыр дедім. Ерексіп алып кеудесін ашып тастайды. Е, қойсашы суық деді ғой дедім. Жазды күн жарайды деді. Мына жерге дейін түймеңді аштың. Қысты күн тағы да бір түйме түсіріп толды. Соған бола қар жауып кетіп пе? Мен табиғатпен ерегісіп жүр ғой. Қойшы. Жанатбек айтады деген сайын сен де айтады екенсің. Жоқ, рас. Бүгін бізге қалай келді екенін көрейік. Берік Тажибаевтың әні "Сені сүйем жаным" дейді сахнада. Нұрболат Абдуллин. Seni süyüp öterim, erkelik nazımdı da köterim. Ne degen sululuk bar sende janım, körmesem küyüp janıp örtenim. Seni süyüm janım, seni süyüm. Жалғыз сырап қамықпаймын, сен барда жаным сыздап жабықпаймын. Сүйем сені, сүйем, сүйем сені деп айтудан ешқашан жалықпаймын. Сені сүйем жаным, сені сүйем. Бұл өмірде жалғыз сені сүйем. Barchangizga shaxsilik tilaymiz. Har shangada, har shangraqda mol bereke, ko'p bas tilaymiz. Baxtli bo'lingizlar, yillaringiz qutlu bo'lsin.
Ахмет Абдулин. Бул да кымтанбайтын тотуз. Өз түсүндө көйлөгүндө билгенде алып келген экен. Әулиесің ғой, әулиесің. Жаңа жыл мен сізге бір сұрақ. Нұреке. Сұрақ па, жұмбақ па? Жұмбақ. А, басы. Сұрақ сізге, жұмбақ бұл кісі. Бүгін барда ертең жоқ, ертең барда бүгін жоқ. Ол не деп сұраса сен? Бұл да оқыған кісі ғой, біледі ғой бұл не екен. Бүгін барда ертең жоқ, ертең барда бүгін жоқ. Бүгін барда ертең жоқ, ертең барда бүгін жоқ дейді Нұрболат. Қарма. Ма. Ма. А. Ма. А. Қайсысы болды енді? Алматының қары шығар десең. Ақтөбенің Астананың қары жата береді ғой. А, жата береді. Иә. Алматының қары бүгін барда ертең жоқ, ертең барда бүгін жоқ, действительно сол сияқты. Тапты. Тапты. Азамат. Қар. Дұрыс айтасың. Иә. Міне дұрыс жасапсың. Рахмет. Қымтан жүр. Нұрболат Абдулин жаңа жыл құтты болсын ағайын. Нұрболат Абдулин. Айттым өзім телефон жазайықшы деп, сен телефон жаздың да аша алмай тұрмын. Біреуін оқи салайын. Оқшы. Бір әйел статусқа сөз жазыпты дейді. Күйеуім менің жаннатым деп. Сөйтсе бір құрбыш жазып қойып дейді. Жаннат бәрімізге ортақ деп дейді. Бісмілләһ. Сөйтті, соның арасынан тауып оқығанын да айтамын. Жоқ, көзіме тиіп қалған ғой жаңағы. Көзің көрмейді, көзің көрмейді дейді. Иә. Әр жыл сайын сол кісі, жалпы осысын жазған кісі қайда отыр екен, қатарын орын жазып, қайда екен? Қайда екен? Жаңағы жаннат туралы жазған. Қайдасыз? Жаннаттан қорқама деймін бүгін сізге. Жоқ, қазір бірден тұрсаңыз, сегіз жаннаттың есігі ашылады. Ат тұрмыз. О, анау жақ отырып атты, әне. Охо. Жеземізге сәлем айтыңыз, рахмет. Өте керемет екен маған ұнады. Келесі орындалатынан Бәкір Тәжібаевтың сөзіне жазылған Ескендір Қасанғалиевтің әні Асыл арман. Сахнада Бақыт Тұрман. Өкпе жоқ, келер жылында үміт көп,
Сондықтан келер жылымыз табысты берекелі жыл болғай. Әрбір отбасында жақсылық қуаныш болсын. Арман тілек мақсат мұраттарымыздың орындалатын жылы болсын. Арманым жүрегімнің жырым еді. Жасару жанарының нұрым еді. Әлде бір сазым едің домбырамның. Қиялды асқар шыңға қондыратын. Асыл арман, асыл арман. Көгімде шалқып ұшқан құсым беді. Бақыт Тұрман, жаңа жыл құтты болсын. Әнші, актриса Бақыт Тұрман, орта келдіңіз. Бір қол соғып қошемет деп қойыңыздар, творчестволық табыс тілейік. Енді өздеріңіз жақсы білесіздер, бұл біздің келініміз. Қайрат Әділгерей бауырымыздың үйінде келіні, келініміз өте қалжың бас, біздермен де қалжыңдайды. Сондықтан енді мынандай сыйлық берейін деп отырмын сізге, Бақыт. Рахмет. Мына кімге? Бұл нені білдіреді? Экранды кімге ұқсап тұр? Кімге ұқсап тұр? А жоқ, бұлай бетейік. Қазір мен... Ана, біздің қайратшан қалжыңдағандай өлтіреді ғой. Ағаларымен де, аталарымен де қалжыңдап, ойнап-ойтам, ойнап-ойтам деп қояды. Қазір бір деталін көрсетем, содан бірден білесіз. Ал жақсы. Бұл менің күйеуім ғой. Иә. Қайратқа сәлем айтыңыз, творчестволық табыс. Көп рахмет, жаңа жыл құтты болсын. Ой, Сержан. WhatsApp-қа келіп отыр ау, деме? Көп келіп отыр, бірақ біреуін оқым келіп тұр, өткен өзіме қатынап тұр. Мынау жүргізушілерді Сержан мен Жанатбекті экраннан бергендеріңіз өте жақсы болды. Жиі-жиі беріп тұрыңыздаршы, әсіресе Сержан сізді көбірек көрсетінші дейді. Рахмет. Сізді көбірек көрсетсін дейді мені. Охо. Ол ән мен әншіге бірінші рет келген кісі ау, дей ме? Сен танымай тұр ғой, дұрыстап көріп алайын деп отыр ғой. А, солай ма? Иә, жақындап көрсек тұр қалай екен деп. Өзі жүрісі де баяулап қалыпты, көзі нашар көре бастапты. Уәде? Уәде. Жоқ, ол аманат. Сен қаншама атадың, қазірдің өзінде қыздар айтып жатыр, мың бірдеңе есімес келді дейді. Иә. 5000 теңгеден уәдең бар. Оны қалай бастаймыз, қалай үлестіресің енді? Ойбай. Не? Қой. Мұнанша неген 5000-ге беретін болсам, онда тындым ғой. Сонда мен былай шештім. Ал? Мен тығырыққа тақалғанымда жол тауып кететін азаматпын ғой, білесің. Ал? Келесі ән мен әншіде билетті 5000 теңге арзан қоятын болдым. Сөйтетін болдым, сөйтіп құтылмасам, ойбай, мынаның бәрін айналайын. Бәсе, бұл қалай бере қалады деп едім. Жақсы, адам үмітпен өмір сүреді. Бар жақсылық алдымызда ғана тұратындай, кейде қасымыздан өтіп кетіп жатқан сәттерге мән бермейміз. Иә, дұрыс айтасың. Кеше жаяу келе жатсам, қасымнан бір такси, көк такси, зу өтіп соң ойланып қалдым. Қадырын білгенде оның ішінде кетіп бара жатады дедім ғой деп қоямын да. Жыл жақсылыққа толы болсын деп келесі әнді тыңдайық. Иә, ол әнші Маңғыстауда туып, сосын Алматыда үлкен өнер қуып, сосын Астанаға бір суып, бір ісіп, қандай-қандай күй кешіп жүрсе де, өз биігінен түспеген әнші. Осыны өзің айтып тұрсың ба? Енді Маңғыстауын айтып тұрсың ба? Өзім айттым. Асқар Қоңыровтың сөзіне жазылған Ұлықпан Жолдасовтың әні жаңа жыл сахнада. Ұлықпан Жолдасов және Фарида Жолдасова. Қарсылады қуаныш пен барша
жаңа жылды кештерді қарсылады қуаныш пен баршадан жаңа келген жаңа жылды кештерді Шын жүректен жаңа жыл мерекесіменен құттықтаймын. Әр бір отбасына жаңа жыл жақсылық әкелсін, береке бірлік әкелсін, бақыт әкелсін. Біздің Фаридада осы, я, ән әлеміне бастағанда жүгіріп үйде еңбектеп жүрген бала еді, Лұқа. Қазір бірге сахнада жүрміз. Міне уақыт деген зымырап өтеді. Осы балалықтан бір балалық шақтан бір естелік болсын. Қол соққа шымет деп қойыңыздар, Фарида жолдасыба. Ал енді рахмет. Мына Лұқа өзіңізге. Неге күлдің? Өзің танып тұр ғой деймін. Ұқсайды екен. Айнаға қарап тұрғандай болды ау деймін. Иә. Гитарасы болған алып қойдым. Не қылайын мына кісі? Жіберді ғой мені. А? Жетеді. Мына алсаңшы. Байланыс болып кетсе. Көп рахмет, сау бол, аман жүр деп. Лұқпан жолдас. Лұқпан жолдас, жаңа жылыңызбен. Ой, рахмет. Тағы да келіп отырсың екен. Мына көп келіп отыр. Бір қысқа сұхбат болды. Бір қазақ тәтенің көршісі орыс болыпты дейді. Аха. Сол орыс көршісінің жолдасы қайтыс болып, соған көңіл айтпақшы болып, аха. Дай бок, не дай бок депті дейді. Сен сияқты екен орысшасы. Біздің орысшалар сияқты болып тұр ғой. Сен сияқты. Келесі бір әнге кезек берейік, содан кейін тағы да бір қарап шығатын боламыз. Иә, біздің осы әнмен әнші болса, ақ қар көк мұзға қарамай, сіздерді сағынып, сіздерге деген құрметтен сонау Астанадан ат артып келетін әншіміз тағы да қонақта. Ғайни Әлімбек қыздың сөзіне жазылған Дүйсен Бықыбаевтың әні қаздар қайтып барады қарашада сахнада. Досым Жан Таңатаров. Қайтып барады қарашада.
жақын мұңайып, оңашадай. Қандай күш бар оларды тоқтататын, кім бар екен түсетін арашағай. Қаздар қайтып барады қарашада мекенім деп мәңгілік санасадай, санасадай. Амал қанша бір мұңғылып кетті, орап алып ақ құлтай алашағай, орап алып ақ құлтай алашағай. Қаздар қайтып барады қарашада ол, өлең жаздым мұңайып оңашадай. Қандай күш бар оларды тоқтататын, кім бар екен түсетін қарашағай. Биылғы жаңа жылыңыз берекелі, ырысты, құтты, елге жайлы, өсімді, өнімді жыл болсын. Ананың тілегінен от алайық, әкенің тілегінен бата алайық. Бақытты бақытты балаларға, бақытты атана атанайық деп әнімізді жолдаған болсақ, сол әнмен жолдаған тілегіміз қабыл болсын. Жаңа жыл құтты болсын. Өзен көлдер білмеймін, тауасамай, тауасамай. Ойда жоқта келдесе бір сүрмерген, бағытына мезгінсіз адасамай, бағытына мезгінсіз адасамай. Қалдар қайтып барады қарашада ол, өлең жаздым мұңайып оңашадай. Қандай күш бар оларды тоқтататын, кім бар екен түсетін арашағай. Дәке, мұна сыйлық. Мұрмайы мысық қой. Өзіңде мысық сияқты басқан ізің білінбей жүретін жігітсің ғой. Осы сахнаның сыртында тұрғанда тықыр-сықырың жоқ, кеп қаласың ғой әйтеуір. Бір жылы, бір мына жерден бір леп, ана жел неғып тұрған сияқты қарасаң, осы кеп ана пысылдарда демейді, пысылдап тұрады ғой. Бірдеңе алып беріп, бір иығыңа бірдеңе жабатын адам сияқты келеді. Бірақ осылай келеді, осылай кетеді әйтеуір. Досым жатқа тарф, иә, рахмет айналайын. Рахмет. Не көрсе де, не білсе де осы екеуі біледі енді бізді. Иә, білеміз. 20 жылдықтағысы анау. Не істеді? Білесің ғой. Қайталай берсең, айтқаның ауыз жаман, жылағаның көз жаман болады. Мына қыстың көзі қырауда көрдіңіз ғой, өткенде сіздің ауылда мынау Қордай мен Шудың ортасында қалың қар түсіп, сол мен қайын жұртқа кетіп бара жатқанда сол жерде жолда қалып қалдым рас. Біздің қазақтың көңілі ғой, жаңағы орысы бар, өзбегі бар, қырғызы бар, барлығына үйінен тамақ тасыды. Сол кезде сенің қадіріңді бәріміз білдік қой. Орыс, қазақ, өзбек, қырғыз бәріміз сені іздеп кеттік қой. Өйткені жетейік десек жете алмай отырмыз да үйге. Сөйтіп бәрі бүйтіп шығып енді шығайын десең далада қатып қалуың мүмкін, бірақ бір ән ойнап жатқан сияқты барлық машинадан сіздің әніңіз ғой. Жетейін десем жете алмай. Жүрген жоқ па деген жоқ, жатқан жоқпын ба деді ғой. Иә, сол әнмен қоректеніп өз өзімізді, өзімізге күш қуат беріп сөйтіп аман есен шығып кеттік қыстан. Қыстан емес, сол қардан. Жүрген жүрісіңізге де өміріңізге серік болып жатса әнші ретінде, онда оны шығарған композитор ретінде де біз бақытты жандармыз. Рахмет. Досымжан Таңатаров. Дәке. Осының бәрін қардың астына барып, мұзды айналып, шу мен атардың ортасына барып, не үшін айтып отырмын мен сізге? Осыны бір елге бір ауыз айтып берсеңіз болады ғой, елде бір жылынып қалатын еді ғой. Сізге келіп айтайын десе, жетейін десе, жете алмай отырған жоқ па елдің бәрі? Жақсы, құдайға сай айтып береміз. Доске, доске, кел, кел. Кел бері. Досымжан Таңатаров. Досымжан Таңатаров. Сізді қатты-қатты қозғалса қайта шығайын деп тұр. Досымжан Таңатаров. Досымжан Таңатаров.
Жанатбек қайнаған кеткен хат деді. А жоқсы бұл өте жауапты. Гүлді суға салды. Жетейін десем жете алмай жүрген жоқпан ба. Сүйкім деді періштеді пәгеді. Аңсадым ғой қайда жүрсің әдем ау әдемім. Аққуым менің ғашық, қиялым менің ұяным менің аяулы арманым. Eriştedin, pek edin. Ansadım oğuyu, kayda jülüsün. Adim av, adim. Oy, rahmet. Dostun can tanıtar. Rahmet, çoğunuz. Olsun da, hürmetke bölüm jürüveriniz, dostke. Aman esim olsun. Bizler, şıkıt betkenin geyin, jamanda idekesindir de. Jamandağım gep dur. Мен Досымжанды. Досымжан ма, Лұқпанды ма? Жоқ, Досымжанды. Екеуі де Астанадан келді, орай берсеңші, көз жоқ, көз жоқ. Жоқ, енді. Бәрі осы бізді жетістіретін болса ба, Астанаға барады, бір кафе кіріп алды, шай жетті, бізді әкетеді. Біз алматылықтар. Екеуі бірдей киініп апты, өздерінше жалт-жылт етіп киініп апты. Әңге көшегінді. Сен осы әшейінде туған туысынды жинап алдым, бәрі менің туысым, бәрі менің әкәм, бәрі менің ұқам дейтін едің. Ал енді қазіргі шығатын әнші, саған ешқандай қатысы жоқ. Құдай қосқан көршім. Құдай қосқан көршім. Жалпы сен осы қай районда тұрасың? Алматыда тұрам ғой. Алматының қай жағында? Ана жағында. Дұрыс. Онда Алматының... Ниет мұна жақта жатыр. Онда Алматының мұна жағында қаншын жақтайды. Ол бауырымыз өзіндік қолтаңбасы бар, ән өнерінде өзіндік керемет стилі бар, өзінің нақышымен ерекшеленіп жүрген жастардың бірі. Ершат Қайболдиннің сөзіне жазылған Ғазихан Шәкірбектің әні біздің балалық шағымыздың куәсі Ләңгі. Сахнада сіздердің сүйікті әншілеріңіз болып үлгерген менің көршім Ғазихан Шекербек. Ну қараш, Алматы қаласына Орызбай ауданы жігіттеріне ұқсаймыз. Кез қайда сығатып ләңгі ойнаған, доп теуіп тезектері бар байлаған. Апырай түсінбеймін осын неге, мәңгілік бала болып қалмайды адам. Есеген қандай жаман, парталас құрбы қайда сыныптағы, дос қайда шұрық тесік шұлықтары. Солар мен асыр салып ойнар едім, алдымнан бір шықса ғой күліп тағы, кетті ғой құрып бәрі. Ал қазір сол қызықтың қайда бәрі, ішімді өртеп барады қайғалауы. Сағынады адамдар өткен шағын, қазіргі түрін көрсе айнадағы, қазіргі түрін көрсе айнадағы. Кеше мен ғашық болған сұлу қайда, ол жымейса жүрегім жылынбай ма? Ол ару маған қайтып шолықпай ма? Оған әнді басқалары қырындай ма? Ол кездер бұрылмай ма? Көршің қайда бір нанды бөліп жеген, дастарханда шырқайтын көңілді өлең. Есігін қақпай кіріп тар үйінің, отыратын едім ғой төрінде мен.
Өтті қой өмір деген Ал қазір сол қызықтың қайда бәрі Ішім дөртеп барады қайғалауы Сағынады адамдар өткен шағын Қазіргі түрін көрсе айнадағы Қазіргі түрін көрсе айнадағы Мына жерде қазір мен бастаймын сосын сіздердің қосылуларыңызды сұраймын Оп-оңай әнмен Қайыр тағы басқан мен. Мана, Наурызбай ауданы жігіттері осылай болады, сәке. Ай, Ғазиз ханжан, көршіден жолың болмапты. Тұрмыз ғой қасқайып. Мен енді... Сен ағаң жақта тұрасың? Қайнаға, ол кісі менің қайнағам. Әне, жақсы жігіттің... Айналайын. Мына сиырты вовремя бермеген дұрыс болыпты ғой. Мен сен құсап, анаумын, мынаумын демеймін, жұрттар өз айтады. Не? Жақсы жігіттің қайнағасы да жақсы жігіт болады. Не істейін қайнағасының әнін құрметіңізге ән айтайын ба? Мен өйткен көршім, мен андасында көрсім, қазір қарындасыңыздың үйін қасы. Айттым ба, көршің нашар деді. Нашар көрші әне, балалы үйінің олық жатпайды. Ғазиз хан шекеме қосылып қойыңыздар. Ғазиз хан, айта бер айналайын. Пагода в доме, үйге барғанда үйдің ауа райы дұрыс болу керек. Дұрыс айтасыз. Ағайынды дұрыс. Бұл да көрші болмаған екен, кез келген көршіне жабысып жүреді. Екеуіңізге арнаймын. Жан жағында мәңгі кім қалар? Кім қалса да тағдырың болар. Тағдырыңа уайымдай берме. Уайым қазір барлығында бар Қиын-қиын күндер боп тұрма Батырады кімдер көп мұңға Шаруаңды маған айсаңшы Шешу үшін жүрген жоқпын ба Жалғыз алсаң жай ғана күліп қара Айнаға мұңайсаң да мойындама Уақыт берсең уақытқа жеткіземін Бақытқа мен тұрғанда уайымдама Әй, уайымдама Күліп жүрші жол болмаса да Өзіңдікі төрмен босаға Комедия ғой өмір дегенің Трагедияны қолдан жасама Ашылансаң ұла алмады Қанша жатыр арманың Арманыңды маған айсаң шо Қайнаға көрші Мен өзіма қатырым бәрін Жалғыз қалсаң жай ғана күліп қара Айнаға мұңайсаң да мойындама Уақыт берсең уақытқа жеткіземін Бақытқа мен тұрғанда уайымдама Әй уайымдама Соңғысын айтайыншы құрметті көрермендер Құрметті Алматы қаласының өнер сүйер қауымы, мен сияқты жігіт тұрған кезде Ей, уайымдама! Еркексің сен! Ал енді сондай әдемі бұғы. Ана сибай қалған жерінде өзі былай, одан кейін былай кіріп кете береді. Қайыз хан шекербек.
Сыйлык берүүдү баштайык, энди айтып коюп энди эр жигит эки сөйлөмөйт го. Айтпакчы алдырайга? Иә, сыйлыкты алдырайга баштайык. Жаңа, Жанатбектин дайындаган сыйлыктары бар еді. Иә. Өзі таратсам деп. Енді бағана Сержан айтты ғой, осы ән менен шыға келген сайын туысқаның бәрін түгендеп шығасың деп. 17-ші қатарда 31-ші орында отырған апам. Апам қайда? Апаң деп. Оу! Так, кеттім онда сізге. Мен енді қарап отырамаймын. Алаған қолын береген. Мынау енді осы тұрғаны. Алаған қолын берген деп сен барып сатып кеп жүрмін оны. Менікі қозғалыс. Әншілерге барам, анда жүгіріп, залға жүгірем. Маурызда да сыйлық табам. Мақтана бермей, бер жаңа жылда да сыйлық табам. Мынау сол мынау. Үздіктіре бермей. Осы бірінші қатарға кеттім енді ішемен. Бісмілда. 31-ші қатардағы апам қайда? Вау, вау, вау. Так, 31-ші қатардағы. Оп. Охо. Аман есен. Как раз дейсіз ғой. Кеп тұрғанда, аха. Ал, апа, сізге бір сұрақ, мына бір шоколадты ала алас. Биыл қар неше рет жауат деп ойлайсыз? 15 рет. 16 рет жауап кетсе, сыйлықты қайтарасыз. 15 рет. Үш күнде бір рет жауап тұрса, өзі қыста бітеді екен ғой, құда қыласы. Так, аха. Ал ағасы, көктем қашан келеді деп ойлайсыз? Көктемде. Красавчик! Не деген тапқырлық! Не деген табиғатпен мынау тілдесу? Саламатсыз ба? Концерт келдің бе? Дүрре та қалдыңыз, қорқыңыз ғой. Бір алдыңызға қалғыз. А? А, жоқ, мен өтпеймін. Мен қызылға тоқтаймын. Менің атым кім? Жанатбек. Мәссаған, қайдан біледі құдай. Тамашаға құдай. Саламатсыз ба. Сержанның аты кім? Сержан. Сержанның аты кім? Сержан. Күледі екенсіз ғой. Неге қорқып отырсыз? Жаңа жылдарыңызбен. Сержанның аты Сержан. Рахмет, құрмет көрермендер. Жанатбек, бір бес тал кәмпит таратып едің, есін шығарып, дір еткізіп, сұрақ қойып, мен сен сияқты емеспін, мен барамда жай ғана таратып өтем. 20 жылда бірінші рет. Сосын, мен еңбектеніп, мынау ортадан алыстан қайтам. Сержан, еңбектегеннен кейін соңына дейін еңбекте есік ашылады. Мынау әннен ашылған. Иә, тіке шықсаң, Абай көшесі болады, сонымен ұрса шары қарай. Наурызда бірақ кел, неғылса. Алмазы. Ой, бәрекелді. Ой, бұрмай, бұқсың бойында да осында қасиет бәрі бәрі жомарттық. Ә, рахмет. Мен әлі қайтайын алып көрем. Қазіргінің телефон шығап, ақшасын соған жүрген салыстыр. Деп айты, қалжың айтам. Бәсе, негіз сценарийда бұндай концерттер жоғыт, жақын жерден дүкенге бір өт жүбердің ау деймін. Жоқ. Мен өзім арнай алдырған. Білдім сенің өстіп шығып, сұрақ қойып тарататыныңды, өстіп бүгісілермен көңілдерін аулайтыны сондықтан да, біз сіздерге ризамыз. Біздің кешіміз, біздің концертіміз сіздермен көрікті. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын, құрмет көрермен! Ұлықбек Бекұзақұлының сөзіне жазылған Гүлнәр Нұрасылованың әні «Жан аға» дейді. Ағаларымыз аман болсын. Сахнада Мадина Садуақасова. Thank you.
Келіп жеткен жаңа жыл әрқайсыңыздың отбасыңызға бақ, береке, ырыс алып келсін. Жаңа жыл құтты болсын. Қасыма, қош еметтеріңіз, жаңа жыл құтты болсын. Көп-көп рахмет, жаңа жылдарыңыз бен. Ал, Мадина, мұна күші қайып жүктеп тұрған шығарсың. Ол баяғы өзіңнің әбәдемі клипке түскен, бірге түскен күші бұл. Рахмет. Е, тамақ бермегесін ол мен? Сол бе қалып қапты. Е, әнмен әншіден сізге бір естелік болсын, творчестволық табыс болсын. Тағы да тамаша, тамаша клиптер түсіре беріңіз. Көп-көп рахмет сіздерге. Баршаларыңызға жаңа жыл мерекесі құтты болсын. Жанатбек уәдесіне тұрып, қазір сахнаның сыртында мынандай нөмірден жаңағы алғашқы кісілерге жоқ болмайды, болмайды деп ақша аударып бастады. Иә, айтқан екен, беру керек. Ол мынандай нөмірден түседі, 701-143-32-98 деген нөмірден Гүлзат деген кісіден түседі екен, Жанатбек айтты. Ол ең бірінші айтқан әзіл «Жаннат бәрімізге ортақ» дейді. Осы кісіге телефоны 775-873-9062. Ұлтай, 5300 теңге түсті ма? Барсыз ба? Түсті ма? Ааа, болды не, түсіпті ол кісі, түсіпті. Неге 5300 теңге? Енді, ау, е, көтеріп тұр керек қой, жерді көтере береміз ғой. Сосын жаңағы, екінші жаңағы қазақтың орыс көршісіне көңіл айтқан дейді, 708-488-6905. Қазына, сізге ақшаның бетіне қарамай 5700 теңге оларында. Барсыз ба? Түсті ма? Концерттен кейін шайға шақырасыз. Не кіріскесі? Ой, бай. Қалжың, қалжың, жоқ, менікі. Ер тұрғаның 5000 теңге. Семьяңмен барып, сол кісінің үйіне барып шай ішсең. Керісінше ана кісі банкроттық кетейін деп тұрсың ғой? Мынау оғызге 5500 теңге түскен екен. Сосынша Алматыда жапалақтап қар жауды, жаңа әнмен әнші Кенесарайда басталды дейтін кісіге 705-965-64-89 жаңыл дейтін апайымызға түсті ма 5700 теңге? Жаңыл апай қайдасың? Жаңыл апай жуып жүрген жақты ол жүр. А, бар ма? Е, қозау қошымет деп қойыңыз. Ой, рахмет. Ой, жаным, өзі бізің арайын жақта отырып аған екен өзі. Ертен бұны бәрі, елдің бәрі жу-жу-жу-жу деп 500 теңге жұтырып, 5000 теңгелерін құрсын деп жүрмеңіз. Қалжың ғой. Ең басты үшін ықыласымен, ниетпенен беріп атырмыз. Бір күні бір кісі, үлкен кісі балық ұстап алтын балық ше. Сөйтіп, балық сөйлеп атыр дейді,
Ага, жибере сал, мен үч тилегиңди орундайм, кез келген тилегиң десе, ана уже шелекке салып кетип баратыр дейт. Ана шелектен чыгып, басын чыгып алып, төрт тилек орундайм. Уже үйгө барганча беш тилек болгон, үйүнө киргенче алты тилек болгон. Ана түк укпайт дейт, содан барып да жети тилек орундай алам. Керек десе он тилегиңди болсо бирден орундап жиберге де шамам жетет десе, ана киши табага майды куюп, кууруп жеп койду. Сен сыяктуу сөз укпайтын болду го. Сүйтсе ана кишинин неси кулак эстемейт экен. Дәл өзі, дәл өзі. Деп қойыпсың. Кейде ымдап әрең түсіндіремін ғой. Осының құрметіне бір жақсы ән тыңдайық. Қазіргі шығатын әншілерімізде үлкен-үлкен жобалар жасап, біздің фольклорымызға, біздің музыкамызға өзінен кейінгі жастарға қолдау білдіріп жүрген азамат пен азаматшалар. Бақыт Қалибектің сөзіне жазылған Рауан Кәленбектің әні құрметтім сахнада Жанболат пен Жазира. Шаңырағында той болсын, қуаныш болсын. Тек қана күлімдеп, жайнап, жарқырап жүретін тамаша бір керемет жыл болсын. Дұрыс, дұрыс тұрдың. Қалай тұрсаң да бәрі бір ғой. Осылай өміріңіздің соңына дейін бірге болыңыздар. Ұстасқан қолдарыңызға жарасқасын. Көп рахмет. Жаңа жыл құтты болсын баршаңызға. Алдында қарасаңыз, уаф деп тұр ғой. Иә, Жанболат ағылшын жоқтан ғой. Жаңа жыл құтты болсын. Жанболат пен Жазира қошемет деп қойыңыздар. Жанатбек. Биыл біраз өнер майталмандарының мерейтойлары өтті өзің білесің. Оның ішінде актерлік пен әншілікті қатар ұстаған шын мәнінде өнерге деген адалдығына қылаудай айнымаған ағаларымыз да бар. Сержан, сол кісілер түскен фильмдерді ақ қара түсті
теледидардан көріп ақ отырып, армандардың тұңғиығына сүңгитін етқі. Сол ағамыз биыл 70-тің бесеуіне келді. Я ағамыз әлде халқына берері көп. Әлі 80, 85, 90, 95, 100 деген мерейтойларда жүздесеміз деген үміттеміз. Ербол Тұрсынбектің сөзіне жазылған Жарылқасын Дәулеттің әні біз әлі кездесеміз. Сол ағаларымыздың бірі театр кино сахнасында ғажайып образдар жасаған Қазақстанның халық артисі мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Тұңғышбай Жаманқұлов. Кездесерміз жүрсекте шалғайларда, біз әлі кездесерміз сағынып сарғайғанда, біз әлі кездесерміз бір басып көк белдерді, біз әлі кездесерміз еске сап өткендерді. Біз әлі кездесерміз, қарсы алып ғажаптанды. Біз әлі кездесерміз, тоқтатып сағаттарды. Біз әлі кездесерміз, болады бұл күн елес. Біз әлі кездесерміз, кездеспеу мүмкін емес. Біз әлі кездесерміз жүректен сұрақтары, біз әлі кездесерміз қайғымың жыраққалы, біз әлі кездесерміз көңілмен құрақ ұшқан, біз әлі кездесерміз жарылып қуаныштан. Біз әлі кездесерміз, қарсы алып ғажаптанды. Біз әлі кездесерміз, тоқтатып сағаттарды. Біз әлі кездесерміз, болады бұл күн елес. Біз әлі кездесерміз, кездеспеу мүмкін емес. Өткен жылға өкпе жоқ, келіп жеткен жаңа жылымыз құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Үйлерімізде әрқашан береке, мереке, жақсылық, қуаныш болсын. Ал дастарқандарымыз тек қана аққа жайылсын. Кездесерміз оранып нұр жалынға, біз әлі кездесерміз үміттің шыңдарында, біз әлі кездесерміз сол көңіл сол жүрекпен, біз әлі кездесерміз сезіммен елжіреткен. Біз әлі кездесерміз, қарсы алып ғажаптанды. Біз әлі кездесерміз, тоқтатып сағаттарды. Біз әлі кездесерміз, болады бұл күн елес. Біз әлі кездесерміз, кездеспеу мүмкін емес. Біз әлі кездесерміз.
özelde kesinsiniz. Tonguş Bay Jamankulov. Hoşemetlerimiz, yanağızı kutlu olsun. Oy, oh. Kazakistan'ın halık artısı, memleket sıyıklı laureata. Tonguş Bay Jamankulov ağamız. Tümayta Tudayev 70'lik besevine geldi. Serjan'dan Şirak. Janat Bek'ten Jürük. Kudayga tövbe. Ağa, sel jarıkta deyiniz. Bırak osunda Jürüktürge, Kudayga tövbe, izin basımını kasında kerek jatırmız ağa. Şimdi buna Ramazan İslamgazip degen jakında halık artısı algan. Ya sonunda hiç gitmez. Bajanımız var. Bugüsü mağan ustaz. Eri cizdi. Мен ешкімді құралақан жібермеймін сізді көрдіңіз ғой мені. Қысылтаяңда адам ойы. Енді қайдағы жоқ салатты ұмытып тұрған нәрсе. Бисмиллаһир-рахмәнир рахим мені. Рамазанның үстіне шешіндіріп алған. Жоқ, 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 ондай жоқ. Ол да мүмкін. Бірақ енді мына тұқым мынаны енді мына костюм сыртынан сиям екен. Қалай болады екен? Бірақ енді мына мен ана жездемнен бірдеңе домбырасынан шапанын шешіп алып үйреніп қалған ғой. Sizin bana üstünüzdeki beri de baytayım desem, dokuşet bir tur. Özü bir beri salatın adam kört durgan çok mu? Buna o jeniski şahtı mı çok? Oy, kayda o jeniski. Ama kik bu. Öpşen, öpşen edeme. Nödön! Nödön! Yesebin tabi öpşesini vereyim. Nödön! Kayda o jeniski. Oy, rahmet, rahmet. Aman bom. Oy, rahmet. Kadın bine cerastı. Rahmet! Canarcılar kızlar! Ağan paket kaldırdı. Şahsızdan olsun da jasnasıyla çok üstü bulat. Orınızda var. Bırak, bu sana kişi bazarşı seyak demesek ne? Olay diyor, bir denge, bir teleşke mahta vereyim de ayet bitip, bir dengeden çıkardı mı? Aaa. Buna kısa iyi gına ilgen bitti. Orından mın mın kozgalıp çok bu kudu dedikin. Aaa, sen cezdin mi? Aaa. Ülken cezdin. Kudayga tabi olsun da. Mınav, А, айтпақшы бағана мына сессияпаттарымызды беріп отырайық. Тағы да бір бағана тамаша дүниені жазып жіберген. Әйел күйеуіне неге үйленбей тұрып кедей екеніңді айтпадың деген кісіге айттым ғой, барымда нарымда сен деген. 8702 643 83 42. Кәсіби жоқ. Жазып қойыпты, кәсіби жоқ деп. Мен не істедім? Кімге жіберем? Көршіңе жібере сал. Ойбай, екі көршінің арасын бұрып жібермейін ба? А, ақша берсең, Каспи табылады деп отыр. А, болды, Каспи бар нөмір жазыңыз. Барды ма? А, Каспи бар жазып едім. Содан кейін, қарағым, бұлар пленге түскен немістер ғой деп, сарқып алып кететін әжеге. 747, 955, 54, 06. Мухаббат. Барсыз ба? Жоқ, біреудің аяғын басып кетті ма? Аа, құтты болсын. Бұл өздерінің негізі осы жақтан келіп отыр көп хаттар. Болды, болды, түсті ма? Болды, рахмет. Өзіме түскендей қуанып жүрмін екен. Қазіргі шығатын әнші біздің сахнамыздың көркі. Біздің ақылшымыз, ән мен әншінің тілекшісі. Бүгін керемет ән болайын деп тұр, жаңа әннің тұсаукесері. Жас композитор Нұрлыбек Нағыметовтің әні «Өзімді алдаймын»ды бірінші рет орындағалы отыр. Сахнада Мақпал Жүнісова. Қабылдадым, мұңымды қабылдадым, жаныма керек емес, ей өмір тағыдам мұң. Көзімді ашқан сәттен жетеді көрсеткенің, тар жолдың тайғағынан мен неге арылмадым, мен неге арылмадым. Жүректі толған бар қайғым, мұңымды жасыра алмаймын. Өтірік күліп бәріне өзімді өзім алдаймын. Талайлар маған сөз берді, ал қазір бәрі өзгерді. Өзгергендер де маған да алыстауға да кез келді.
отбасыларыңыз аман болсын. Ал біз сіздерді жаңа әндерімізбен қуантып жүре берейік. Жаңа жылдарыңызбен! Жалынбадым, ешкімге жалынбадым, Тәңірге бағынсам да, пендеге бағынбадым. Қиыннан қиыстырып, көп менің еңсергенім, дәл қазір шүкір деймін, мен енді бағындамын. Жүректі толған бар қайғым, мұңымды жасыр алмаймын. Өтірік күліп бәріне өзімді өзім алдаймын. Талайлар маған сөз берді, ал қазір бәрі өзгерді. Өзгергендерден маған да алыстауға да кез келді. Біздің жас композиторымыздың әні мен сөзін жазылған осындай ән маған табысталды. Менің айта алмай жүрген сөздерімді Нұрлыбек қағаз бетіне түсірген екен. Соны өздеріңізге бүгін тұсауын кесіп тұрмын. Көп рахмет. Енді бір екінші бір көңілді ән айтып берейін. Өлеңін жазған Шөмішбай Сәреев марқұм ағамыз, ән жазған марқұм Кеңес Дүйсекеев. Ойлайсың ба, жаным? Бір-біріңізді ойлап жүріңіздер. Не дейсің екен, не дейсің? Кеңесем өңіңде әлде түсімде қайрылмай кеттің неге сен ойлайсың ба жаным ойлайсың ба балалық сезімге ойлайсың ба өмір саған жаным сыр айтты ма қуантты ма тағдыр мұңайтты ма ойлайсың ба жаным ойлайсың ба балалық сезім
baylaysın ba? Bağlanıp sezimge baylaysın ba? Ömür sağan janam sır aytım ba? Uantım ma, tağdır mın aytım ma? Baylaysın ba janam, baylaysın ba? Bağlanıp sezimge baylaysın ba? Ömür sağan janam sır aytım ba? Uantım ma, tağdır Siz bizden ağılışımızsız. Siz bizden koldauşımızsız. Korgauşımız deyip aytığınızda bulat. Siz bizden altın balığımızsız. Altın balığı desibik mi? Rasında solay. Вот, men kimge ұқсаған десем, men endi Мақпал апай сізге тартқан мына жомарттығым ше. Жомарттығым тартқан. Өткен өз көзіммен көрдім. Үйіңізге интервью алуға барғанда да операторға дейін сыйлық беріп отырсыз. Ол бір орыстың балалары оған да беріп отырсыз. Еще бата беріп жіберіп отырсыз қазақша. Содан олар бақытты болып кетті. Құдайға тәубе, ешкімді құралақан жібермегесіз. Бата тілегіңізбен, ниетіңізбен сондықтан сізді ел дәл осылай жақсы көреді. Мақпал Жүнісова, жаңа жұмыс құтты болсын. Есікбек Айтұлының сөзіне жазылған Жарылқасын Дәулеттің әні «Қазақтай ел қайда». Сахнада Музарт тобы. Армысыздар ағайын. Елім заман жұртымыз тыныш болсын. Жаңа жыл берекелі болсын, табысты болсын. Жылдан жылға аман есен жете беріп, ән мен әншіні көре беріңіздер. Жаңа жыл құтты болсын. Болмасаң өзің айбарым, мұратқа жетер мен. Түспесін төмен байрағым, төбеңе көтерген. Ғасырлап күткен армандай, теңдерім асқаған. Қолыңа алла жар болған. Мереке құтты болсын қазақ елі! Yeah.
Assalamualaikum asa hürmetli ansiyor qawım. Barşanızğa qayırlı keş, keş körükti bolsın. Әнді де құрметтейтін, әншіні де бейік бағылайтын сіздердей көрменнің барына шексіз шүкірліктер болсын. Рахмет сіздерге. Мынау енді, құдайы, қазір енді жан-жақтан неше түрлі мәселелер келіп отыр ғой. Зікір, пікір деген мәселелер. Мынау өзім жасаған мәшіне. Иә, сәл біраз кішкене көңілмен қат жүрсең, шығады аспанға. Аспанға алып шығады. Содан кейін Аспан FM-нан бірақ шығасын. Иә, мына біз жалпы өнер үшін, ән әлемі үшін бір сіздер үшін үлкен бір жаңалық болды. Өздеріңіз жақсы білесіздер, құрметті ағайындар. Жақында ғана осы Мейрамбек Бесбаев бауырымыздың бастамасымен Аспан FM радиосы ашылды. Қол соғып, қошеметтеп, құрметтеп қойсаңыздар болады. Иә, осы мәшенің ішінде кез келген көліктің ішінде тек қана Аспан қосылсын. Аспанда тек қана біздің отандық әндерді тыңдайтын жағдай болсын. Творчестволық табыс сіздерге. Рахмет, айтқандарыңызға рахмет. Жаңа жыл құтты болсын. Енді ойлап отырмын да, Сержан, жігіттерге сал сері деген атақ береді екен ертеде де. Ал қыздардың жазығы не деймін да? Не жазығы бар қыздардың? Олар айтқан әнді апаларымызда келістіріп шырқап жүр ғой. Шығарды тіпті, керемет елге жеткізіп жүр. Дегенмен де қазір оны қазіргі шығатын әпкемізден сұраймыз. Ол кісі де біраз нәрсе біледі. Халық әні Бергел шай дейді сахнада. Жанар Айжанова. Болсын, жаңа жыл тек қана жақсылық болсын, мереке болсын, береке болсын. Thank you.
Janar Ayjanova. Жаңа жылыңызбен. Туу не деген көйлек әдемі. Рахмет. Иә. Жылы жақтан келген сияқтысыз. Иә. Кубадан ба? Жалпы жүрегім жылы ғой менің. Ой, о жағынан әңгімеш жоқ. Жәке, мына жерде екеуміз бір сұрақтың жауабын таппай жатырмыз да, ер азаматтарға. Мен келсем сендер ылғи таласасыңдар, тұрасыңдар. Осы былтыр да сөйтіп едіңдер. Ол былтыр ғой. Әлі шешілмей жатыр ма вопростар? Иә, сол мына биылға дейін келе жатырмыз шешеміз. Сол мына сал сері деп ер азаматтарды атаған, иә, ол неге әйел кісілерді ондай олай деп атамаған, сол сұраш дейді менің. Өзі дұрыс жетпейді. Өз сұраға дұрыс жетпейді ма? Жетпейді. Сондай бақалдым ғой, иә. Соған сеніп тұрсыз ба? Иә. Көзіне тура қараңызшы қазір, көзі. Қараш. Иә. Мен кез келген адам. Бірден дальнийін өшіріп тастап, білесің жақтым. Жоқ, жоқ. Иә. Менде только средний жан тұрады ғой. Енді қыздардың бұрымы бар ғой, ұлдардың құрығы бар, тағы бір нәрсесі бар, шүмегі бар, сол үшін сері дейді. О! Рас қой енді, иә. Қыздардың бұрымы бар, Аяз атаның мұрыны бар дегендей. Тағы қандай сұрақ? Жоқ, менде сұрақ жоқ. Болдың ба, Жанатбек? Болдың ба, Жанатбек? Сұрады, жауабына қанағаттандың ғой. Ризасың ғой. Сен ризасың ба? Маған не дейтін? Иә. Мен ризамын, ал Жанатбек саған. Мен де ризамын. Мен де ризамын. Жаңа жылыңыз құтты болсын. Сіздер де риза болыңыздар, жаңа жыл құтты болсын. Мына кішкентай үйде ғана кішкентай не дейтін еңіз, немереңізді? Сылдырмақ. Сылдырмаққа апарып бересіз. Ән мен әншіден естелік болсын. Жанар Айжанова. Жаңа жыл құтты болсын. Қошеметтеріңіз. Сәке не болып отыр, құдай бізге келіп отыр дейді. Ал жақта қыздар мына көп келіп отыр, арасында бір қарап қоймасақ ренжу мүмкін. Иә. Кенжебектің шоколадын аясың ба, тарата бер. Өзі сатып алған, Кенжебек әкеп берген, бүгін көрермендерге таратып беріңіздерші деп. Кенжебектің шығаратын тәттілер екен. Сол жаңа Жанар әпкеміздің Бергелшай деген әнін айтып атсам, мына жақтан да бізге көрермендерің Бергелшай деп атыр. Өтініш, өтініш дейді. Бір жаққа да даже келмедіңіздер, бізге келсеңіздер қуанар едік. Маған керек емес Каспиге бір қараңдаршы дейді. Қайда қараймыз? Не керек емес дейді? Каспиге керек емес, бір қараңдаршы дейді. Қарадық. Ойпырмай, ақша керек емес деген адамды бірінші рет. 5000 теңге өзім беремін және анекдот айтып беремін. 14-ші ряд, 15-ші орын дейді. Каз барасың. Сон бейтет, балық туралы анекдот айтып беремін дейді жаңағы. 14-ші ряд, 15-ші орын осы екен. 5000 теңге керек па? Немене сол жаққа қарай бересіңдер, оңға жүріңдер дейді. Қайда жүріңіз? Оқсы бізге қарап атса, оңғысы оң жақта, мына жақта отыр ғой. 14-ші қатар, 15-ші орын. Қайдасыз? Оң жақта. Қай жақта, оң жақта? Әне. Болды, барам. Жолың болсын. Мен осы жүруден, елге қызмет етуден шаршамайын. Жолың болсын, Жанатбек. Артыңа қарама. Сен тұр солай, қаққан қазықша. Жылжыма. 14-ші орын қайда? Ойбай, ма бәріңіз. Қай жақта? Мәссаған. Бәріңіз қол көтер бас, қайсызға қараймын? Билетті көрсетіңіздер. Кәне. Марын қолға жететін болдың ғой, бара-бара. Жоқ, бара... А, өтетін жер жоқ сонғы. Бері жіберсеш көрермен тәрді. Иә. Жасыз ба, балық туралы анекдот айтып беремін деген? Ну, давай айтып беріңіз. Компетті алып алып айтпай ақ қоямыз. Айт. Так, жақпаңыз, бері жақпаңыз. Қазір шақырғанына өкінесің ау, қарындасым. Қарындасым ау, бағана Нұрболатқа да айттым. Қымтанып жүр, қымтанып жүр деп. Мына екі крылон қайда тасып кеткенсің? Ал кәне. Бір күні бір адам бір балық ұстап алып, бәріне мақтанып айтыпты, мен мынандай балық ұстап алдым деп. Содан кейін келесі адам келеді, оған да мақтанып, мен мынандай балық ұстап алдым депті. Үшінші адам келеді, оған да мен мынандай балық ұстап алдым дейді. Сосын тағы бір адамдар айтады, қолын байлап қояйықшы, осыны айтса айта береткен ұзартып дейді. Сосын басқа төртінші адам келсе, қол байлаулы тұр ғой, мен мынандай балық ұстап алдым, көзім мынандай депті. Рахмет. Сол балық қой ба? Негізі сол бағанағы алтын балық қой. Ана кісі қуырып жеп қойғанша. Рахмет. Міне Сержан осылай айту керек анекдот. Көрдіңіз ба? Жоқ, мен саған таң қалып тұрмын да. Иә. Сонша жерге барып жалғыз қарап шоколадпен барғаның не? Алла кетсең жолда кісілер бар еді ғой енді. Сен мені арқама дорба салып парақолқыға жіберсейші. Жоқ,
senin alğan berekeli bolat dep jatırım. A, bəsən süytüp ayaq jan süyüp götürüp qoydum. Al endi Janatbek, kelesi çıqatın anchı bizning qurdasımız. Jalpa, sen özün bir minezdeme berip jösün qoy. Osh jol konsertte qanday minezdeme beresin o kisge? Ol qozqalmay şabatın jürük. Ol qıymıldamay şatın qıran. Ol bir nüktede turup mıñ nükteni aralap ketetin qajayıp adam. Süytüp jürüp özü bar go? Qaşık bolqışı. Sonday mı? Körek, Kolganat Baynazarov'tın sözüne yazılgan Ükitay Erniyazov'tın anı bizlerde qaşık bolğanbız sahnada Sayat Medeov. Жаңа нұрын алып кел. Шағымыз қуанышқа толы жыл болсын. Жаңа жыл құтты болсын. Орлана қарап жүруші, нұрлана жанған көздерге. Осылай едау, осылай біз ғашық болған. Сәкен бір қалып қой. Осы бұл тоқтамайды бірақ. Бұл тоқтамай жүре береді, жүре береді, жүре береді, жүре береді. Өз ана баяғыда өзің айтқандай бір ана талаба келіп Құданың алдына қойыпты да, сөйтсе барлық асқасық пен нұрбатыр екен, жаңағы Құдаға шай қасық жет тип қалған ғой, сөйтсе ойбу Құдаға кішкентай қасық тип қалып тұрғанымда Құда да қоймайды деді. Бұл да жиі-жиі қатынай берсе қоймайды екен деп ше. Сол айтпақ, сіз де енді мына жүруіңізді тоқтатпаңыз Құда қаласа. Мынау сізге. Саят Медеу. Рахмет баршаңызға. Аман болыңыздар. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Жылдамдық бар екен ғой негізгі әнде. Бірақ былай күліс өзгермеген, өзгермеген мен жүріс өзгерген ба? Қалай өз? Бір өзгеріс бар дедім. Сананың мысалы дейді ғой. Ана Лұқпан екеуі мінесіз. Екеуіміз ғой жақсы. Иә, сол ғой өзіміз. Концертін жүргізе берейік.
Сәке. Аха. Сол айтқан тілегің бәрі қабыл болсын. Енді бір ана сіз маған бір бата сияқты бірден айтыңызшы. Мына жан-жақтың бәрі осында періштелер толып жүр кез. Қабыл болып қалады Құда қаласа міне. Жоқ, саят жүрген жерде періште жүрмейді. Жоқ, кеткеннен кейін келді ғой мына періштелер, иә, мына. Қайда тұр ол? Ой, ол көрінетін адамға көрінеді айтайын. Ол кез келген адамға көріне бермейді. Иә. Солай ма? Бір бата сияқты бірден айтсаңызшы. Жақсы, енді көңілін қалдырмайын. Мінгеніңіз тұйғын болсын, соғымыңыз шүйгін болсын. Ақ жүзіңіз нұрлы болсын, төл теңгеміз құнды болсын. Әумин. Осы арасында Жанатбекте миллион-миллион болсын десең бірден кете ме? Ақыр айтып атсын, тұйғын болсын, шүйгін болсын. Енді бөлісіп беретін еді қой. Жа, баяғыда Қадыр Мырзалиев ағамыздан бір жігіт ақша сұрапты, жас жазушы. Қалыңыз сұрайын деп едім, қалыңыз сұрайын деп едім деп қоймай үйіне барыпты. Сіз ағамыз неге екенін біліп қойыпты. Не болды, жай келдің ба десе, сол сіздің жағдайыңыз сұрайын деп келетін десе, шүкір жағдайымыз жаман емес, біреуден ақша алатын кедей емес біз, біреуге ақша беретін бай емес біз деген екен дейді. Сол сияқты бай демес, кедей демес болып жүре берейік. Мына бір әңгіме есіме түсіп кетті. Өзі сасқан үйрек артқа сальто жасайды деген не бар ма? Жалпы мынау елдің алдында өнерде жүрген азаматтар енді оңай емес қой. Күндіз түні әйтеуір той томалақта жүреді, концертте жүреді. Сөйтіп бір жігіт енді той басқарған, күндіз концерті бар, енді тойлатқан болу керек, тойдан келе жатыр. Сөйтіп ауылына кіріп қалса, бір үлкен кісі ауылда 90-нан асып 100-ге жақындап қалған апа қайтыс болыпты да. Соның бәрі көңіл айтып бар жатыр дейді. Соны енді қой қап кетпейін, қап кетпейін, бір қалса қап кетеді деп ана жаңағы кетіп бара жатқан тобыр адаммен ілесіп кіріп кеткен ғой үйге. Сөйтіп отырады, дастарханда отырғаннан кейін, жыл жүргеннен кейін ұйқысы келеді. Сөйтіп отырып дастархан басында ұйықтап кетті. Сөйтсе көңіл айтып отырған кісілердің бәрі келген, дастархан шай дастархан жасақ болған, бауырсақ несінің барлығы. Сөйтсе енді апаны жоқтап жылап отыр дейді ана біреу. Жүзге жетпей қалдың ба апам ау менің апам ау деп енді әрқайсысы сөйтіп ұрып отырған ғой жоқтап айтып. Сөйтсе анау кісі оянып кетіп қараса жан жақтың бәрі үстелдің бәрі адам дейді. Тойда отырып қалдым деген болу керек. Өй апам ау, айналайын апам ау деп ұрып атса, ана кісі сразу үйдей деп қояды дейді ана. Тойда отырып не ойлап қойған ғой, сол айтпақшы арасында қазір әнші жігіттер шығады арасында. Беу, үйдей деп отырсаңыздар, ән мен әншінің сәні кіріп отырады құрметті көрермен. Тағы да жаңа жылымыз құтты болсын деп, жыл жақсылығымен келсін деп келесі әнді тыңдайық. Саят Әбеновтің сөзіне жазылған Бекзат Құнанбайдың әні «Ақ пен қара» сахнада. Жігіттер тобы. Жақсы сөздер еді, бұйырмайды, бұйырмайды, жүрек таза болмаса. Мәлім ғой періште емес кенде екенін, білеміз бұл өмірдің кемді өтерін. Атағың айға жетіп тұр садағы, ұмытпа аяғың жерде екенін. Мәлім ғой өмір жолы ақ пен қара, қашанда қатар жүрір бақ пен дала. Сонда да уайымдама көтер басты, сынаған сіздерді келіп өткен жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Денеңіз сау болсын, ақшаларыңыз көп болсын. Құрлыға топ бөлін. Бұйырса асармыз көп елестерді, ұмытып өткен күнді елестерді. Бұйырады, бұйырады, жанашырлар қорғаса. Бұйырса ақтаймын бар үміттерді, көргенмес өрге тартам жігіттерді. Бұйырады, бұйырады, тәңір өзі қолдаса. Мәлім ғой періштеміз пендеген, білеміз бұл өмірдің кемдеудерін. Атағың айға жетіп жылау бұл өмірдің заңы, сондықтан да жүреді бірге ақ пен қара.
жетіп тұрса дағы ұмытпа аяғыңның жерде екенін мәлім ғой періштеміз мен дегенін білеміз бұл өмірдің кімде екенін атағың майға жетіп тұрса дағы ұмытпа аяғыңның жерде екенін мәлім ғой өмір жолы ақ пен қара қашан да қатар жүрер бақ пен дала сонда да уайымдама көтер басты сынаған бұлып мені сәттер ғана Ал жігіттер, жаңа жылдарыңызбен. Рахмет. Ой, бәрекелді. Енді әлі кейбір азаматтарға үлкен аға болғанмен енді әлі баласыңдар ғой. Мына үйде отырғанда. Аха. Жанатбектің тамызы отыр. Ой, оны. Оо, көрдің ба? Ұяты бар, қонжық. Иә. Жігіттер аман есен болыңыздар. Рахмет. Мейрамдарыңыз бен ағайындар, көп рахмет, жақсылықта жолыққанша. Жігіттер квартеті, жаңа жыл құтты болсын. Екеуің туысқансыңдар ғой дей ме? Иә. Мына бажам, мына інім. Солай ма? Ердос жиенім. Айдар құдам. Ерғали продюсер бөлем. Сондай ма? Иә. Ерғалидің әйелі құдашам. Мынау әлі дыз-дыз етіп түсіп атыр, түсіп атыр, кеп атыр, арасынан оқып отырайық. Аха. Сәлеметсіздер ме? Оңтүстік Қазақстанға, солтүстік Қазақстанға қарадыңыздар. Енді орталық Қазақстанға қарадыңыздаршы. Ән мен әнші керемет өтуде, жүргізушілер супер, 11-ші қатар, 42-ші орын дейді. Қара орталық Қазақстанға. 11-ші қатар, әне жерде. Қайс? Әне қолға тұрып тұр. Бәрекелді. Жаңа жылыңыз құтты болсын. Керемет, рахмет. Бір өлең оқығым келіп тұрған, сәке. Ал? Жаңа жыл десе, есіме ет түсет. Жарықты көмейіме кеп түсет. Жаңа жыл десе, есіме желінбеген салат түсет. Жаңа жыл десе, қонақ түсет. Жаңа жыл десе, есіме мандарин түсет, мандарин түсет. Сосын барып, гагарин түсет. Жоқ, енді қабылдадым дейік. Мандаринің дұрыс. Маргаринің дұрыс. Гагарин қайдан жүр? Орасы мен өзімді түсінбедім, ол қаден жүр өксі. Оны бір білсе, менің балдызым біледі. Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған Елена Әбдіқалықованың әні «Есіңе мені алғайсын» сахнада Мөлдір Әуелбекова. Нұры жауып тұрған көктемде Гүлдіре барсаң бүктерге Бірге! Қоңыр аулатқан аспанды Найзағай шаншып өткенде Есіңе мені Бірге, бірге, бірге! Қоңыр аулатқан Маша. Қас бауыр бұлттар маңында Орманға жаса барғанда Арманда мені арманда Оңаша жалғыз қалғанда Есіңе мені алғайсың Арманда Бәрекелді. Осы жыл біз үшін ғажайып оқиғаларға толы болсын. Бақытты сәттеріміз көп болсын. Әр отбасыға бақ береке тілеймін. Жаңа жыл құтты болсын. Hi.
Başa kelgin şaqtarda qalazıp durgan baqtarda şapraq jayrap jatqanda qoraylar sansı qaqqanda birge ye şapraq jayrap jatqanda qoraylar sansı qaqqanda ye Бірет бірге есіңе Тамаша рахмет Есіңе мені алғайсың Берекелеріңізбен Мөлдір Әуелбекова Мен ойлап отырмын қошеметті аямайды біздің балдызға деп Бәрі сенің туысқаным. Құдайға тәубе. Мөлдір жаңа жылыңмен. Рахмет. Не болды? Елдің бәрі сізді ән айтады деп отыр еді. Әу демейтін қазақ жоқ қой. Жоқ, сізді ән салат деп күтіп отыр еді ғой. Бәрін халыққа айтқызып сатыңыз ғой. Әдемі айттыңыздар ғой, өз өздеріңізге бір қошемет. Мен жаман айтты деп отырған жоқпын. Күшті айтты ғой, маған ұнады. Тамаша, осындай халықпен бірге бола білетін Bizim Möldür'ün kolundan geliyordu onday. Bana selim sizge. Tura tuz, mikrofon tutanız. Stayın. Lan oramalı var. Lan da. Orangan eken. İyi. Orangan. Özüme tartıp de. İyi canım. İmanlı koncuk o. Tauba kepsiz. İyi. Rahmet ülken. Tom kalmasın deyip, aman esen bolınız. Rahmet. Möldür Әуелбекова. Jaňa jyl kutlu bolsun. Jaňa jyl kutlu bolsun. Körün be, siylikti alganda da osılay retimen özüne jarasatın qabal kerek ko. Sağan salsa boldu aytor. Bere bersiş, bere bersiş. Odan başka ne berip atqanını da bilmeysin. Tö şirkin, eldin altına çıga salıp, bes bazarda jalğız öz arlap kelgen kişi sıyaqtı. Qalay qalay qıyqılıp jatasın e? Joq, men jarayt. Meni qoy, sen soning bärin özüne alıp kelip, özüne rettep qoygandoy. Anjaqa barıp ber. Жаға барып бер деп мен дұрыс қой енді. Сен бір күн осы жерде әмінәжін отырып алып жүргізесің ау деймін. Қазақта айтып қойып кетпесін аяғы. Қазақта мақал бар. Баланың істегені білінбейді, тайдың жүргені білінбейді дейді. Жасың 50-ге келгенде былай қарым-қатынасың бала сияқты ғой. Мен сол мақтай салайын да. Жоқ, арасында мен бала көңілмін ғой. Балақ көңілсің ғой сен. Құдайға тәубе. Осы жұрт ескендірді білемей екен дегенде осы ескі жыл деймін да жаңа жылды білемей екен. Екеуі енді осылай енді бір-біріне встреча келе жатқан шығар шығар. Әлде кездесіп бір-біріне сұрайын екен енді өз шаруаң дұрыс жасадың ба, артың тазалап кеттің ба. Мен өз командаммен келе жатырмын 2025-ке келгенде артыңнан барамын өзіміз бір шай ішейік деп сөйлесетін шығар мүмкін ә? Қалай ойлайсыз? Бері қараш. Жалпы саған алжуға аз уақыт қапты. Қойш. Енді қалай енді жылмен жыл кездесе ма, бірге шай іше ма? Жанбек, екі жылды кездестіріп болса, сахнаның сыртында мен әнімді айтсам деп әдемі қарындасымыз күтіп отыр. Тамара Асардың сөзіне жазылған Хамит Шыңғариевтің әні «Махаббат көйлек» дейді. Қандай көйлек дейді? «Махаббат көйлек» дейді. Ана жылтыр көйлек, ақ көйлек, көк көйлек дегендерді, қара көйлегім дегенді білем. «Махаббат көйлек» дегенді. Тыңдап көрейік. Көрейік. Сосын Бағасын бересің, ә? Сонкен ауылда баяғдан үш көйлек дегенді естіген, бірақ ана махаббат көйлек дегенді естімеппін, шын айтсамша. Кешіріңіздер, кешіріңіздер. Әншіні сахнаға шақырайық. Сахнада Тамара Асар. Тамара Асар.
Жаңа бақыт алып келсін. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Жаңа жылдарың құтты болсын. Тамара Асар. Қошеметтеріңіз. Махаббат көйлек. Yeah. Тамара, қош келдіңіз. Махаббаттың көйлегін киіп алып сөйлейді. Сөйлегенде ол бүйдейді. Саған ғана асығамын. Дейді. Деген екен. Сонда мына сөздерің авторы ер тарғын ба не? Мен сол әдейі халық қашанда эстрадада өзінің лира эпостарлардағы махаббатты есіне алып жүрсін деп әдейі осыны халықтың сөзін осы әнге кірістірдім. Киіп алып махаббаттың көйлегін киіп алып сөйледім. Сөйлегенде оу бүйдедім. Соны ұқпай тұр ғой Жанатбек. Жаным сені ғана қатты жақсы көремін деп тұр ғой менде. Сен емес бірақ. Бәсе? Ойлап қалма. Иә. Келесі жыл түсінеден құдай қаласа. Сонда деймін да махаббаттың көйлегі қандай болады? Махаббаттың көйлегі осындай болады. Вау! Міне, махаббаттың көйлегі. Ал енді сізге ән мен әншіден қысқы сыйлық мынандай болады. Мынаны ұстай тұрыңыз. Махаббаттың бас киімі десеңіз сен. Не істейін деп отырмын? Ана Нұрболат сияқты менде бір қалта жасап алуым керек микрофон салатын. Жоқ, ал. Ал. Мына бір жеңіне ақ бұзын деп ойлап қалмаңыз, ол былай оралады қазір. Мына бір былай лақтырып жіберші былай. О, жоқ, оны лақтырғанда керек қой бұл әлі бізге. Лақтырыңыз тағы да, ха? Мына жаққа жібересіз де, міне қолғабы. Міне, әкеңіз ана нені салыңыз. Ана жақта да қолғабы бар. Сен Тамараны Сібірге жіберген деп отырсың ба, естіп отырсың? Маңғыстаудан келіп ең Алматыға келдің, Алматыдан
Астанаға бардың, Қостанай кетіп барасың. Енді Мына Қостанайға жақсы бас киім екен. Қолыңыстап алып жүре бересің осылай. Ода да махаббат бар. Махаббат осының ішінде ғой енді. Махаббат. Тамара Асар. Жаңа жыл құтты болсын. Жанатбек, саған сұрақ. Сері деп кімді айтады? Бағана өзің сұрап қоймадың ғой. Жауап болған, бірақ сенен сұрайын. Серін айтады. Ал серілер деп кімді айтады? Серілер деп серілерді айтады. Қалай білесің? Білмеген. Дәл таптың сенде. Кенен Әзірбаевтың ана Көкшолақ сахнада. Алатау серілері. Жаңа жылымыз тек қана жақсылығымен келсін. Қуанышымен, бақытымен, берекесімен. Жаңа жыл құтты болсын. Енді жігіттер, келіңіздер, бәріңізге сыйлық беруге болады, бірақ енді сіздердің істеп жүрген жұмыстарыңыз бәріңіз бірге ғой. Мынаны ана жерге Көкшолақ, Көкшолақ деп ана барабан таң-таң еткізе бермей, жорға, жорға, жорға дей бермей, секең-секең етпей, мына Алматыны тазалауға атсалсындар. Аман есен болыңыздар жігіттер, Алатау серілері. Әні міне дегенше Жанатбек жаңа жылда келіп қалды. Иә, жыл жақсылығымен, қос-қос қуанышымен келгей.
Жаңа жылымызда жақсылық атаулыдан етек жеңімізді жинай алмай жүрейік. Бауыржан Есебаев пен Қайнар Алагөзовтың сөзіне жазылған Қуаныш Құрманбаевтың әні «Жаным қалайды». Ой, ой. Сахнада Айгерім Қалаубаева. Zaman, denimiz sağ, aspanımız aşık, bibit, ömür bibitçilik zaman bolsun. Tevelsizliğimizden ülkön bayrağı mängilik jeldirip, elimizden kayğırında jüsek de, otanımızda ıntımak birlik bolıp, jaŋa jıldan jaŋa jılğa jaqsı jaŋalıkpen jeteyik. Bugünkü kelip jetken jaŋa jıldarıñız kutlu bolsun. Айгерім Қалаубаева, өзі еңбек қор, өзі ақылды, ең әдемі әнші қарындастарымыздың бірі. Енді бұқсын өзің жақсы білесің ғой, сахнаға ән мен әншіге өте тиянақты әдемі дайындалып келеді. Ән не, би не дейін, костюм не дейін дегенде, сондықтан да мына бір осы құсты сізге ұқсат бергім келіп отыр. Аман есен болыңыз, творчествалық табыс. Рахмет, үлкен рахмет. Армысыздар, Алла қаласа жаңа жыл, молшылық пен құттың, береке мен мерекенің елшісі болып келсін. Жаңа жыл құтты болсын. Айгерім Қалаубаева. Мәссаған. Көзіңе шағылысты ма? Алдыңнан ана кісін көйлектерің ана нелер қамаздың дәлінейі сияқты екенде. Ренгенге түсіргендей болады екен осы ойпырмай. Көп деген хаттар келіп жатыр, есеп бермей қояқ деді, енді бұл есеп беру кеш емес, бірақ қанша адамға аудардың? Бір 13-14 адамға жанатпек ақша аударып қойды. Алып атсыздар қой, ақшаны аударып атқан мен нағып сен қабағын түйіліп кетті. Енді арасында айтып отырмызға. Жанатпек осыдан кейін бір керемет ән тыңдау керек. Осы жаңа жылдың құрметіне тағы да бір жақсы ән тыңдайық. Тоқтар Серіковтың әні «Біздегі сезім мәңгілік». Сахнада Тоқтар мен Бейбіт.
Әр жаңа жылға отбасыларыңыз бен аман, есен, төрт көздеріңіз түгел, тек жақсы жаңалықпен жете берулеріңізге тілектеспін. Еліміз аман болсын. Жаңа жыл құтты болсын. Әуелі балашаға баушар бақ бар аман. Аман есі. Осы әнмен әншіге қатысқанда естеріңізде болар, көрерменнің есінде, жақсы есінде. Осы жабысып тұрған екі маймыл сыйлаған болатынбыз. Олар ауылдан келген еді. Арасында теріс қарап тұратын болатын. Иә, теріс қарап тұратын маймылдар болатын. Оның бәрін жақсылықпен бергенбіз, соның бәрі Құдайға тәубе, қазір балалы шағалы болды, шүкір. Енді ол маймылдар өсіп өнді. Қазір екеуі де жоғары оқуда. Үлкен кісілер болды міне. Жеке бір сұрақты. Осы сендер шыққалы бізге маймыл бересін. Бізді маймылға теңеп жүрсіңдер ме? Әлде? Дұрыс болды. Ой, Құдай сақтасын. Содан біз ниет етіп сондай болсын, кішкентайлармен ойыншықпен ойнайтын балапандар көп болсын деп, Құдайға шүкір. Шаңырағыңызға шаттық толып отыр. Балалы шағалы болсындар. Мынаны да бекер болып отқан жоқ. Сен Құдай қаласа бір айналып келгенде тағы да көбейіп қаласыздар ма, кім біледі, өздеріңіз. Әумин. Тоқтар мен Бейбіт жаңа жыл құтты болсын. Қандай жарасады деп бұл қолға. Құдай өзі бір берейін деп отыр. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Тоқтар мен Бейбіт. Сержан кеше қызық болды ғой. Бір ағамыз келіп маған сұрақ қоямын деді, жауап берді. Жақсы дедім. Қоя беріңіз сұрақ десем, маған айтады. Қазақта сал сері дегеннің мағынасын айт дейді. Мысал дейді. Біржан сал деп неге атады дейді? Содан кейін айтып отырмын деді, сал деп өзі бекзат, өзі бақуатты, өнер асқан кісіні айтады десем, түк білмейсіңдер деп ұрысты ана кісі маған. Түк білмейсіңдер айналайын. Ал айтыңыз десем, өзі сәл кішкене орысшалау кісі екен. Біржан ән сал, біржан ән сал деп айта берген дейді. Ән сұрай бергеннен кейін, сосын ән деген сөз сокращениеге түсіп, біржан сал, біржан сал болып кеткен дейді. О, дундуки, идиоты, сендер почему усложняете деп маған ұрысты кетті. Содан кейін вы правы и вы правы деп зорға оқытылдым арада ше. Бұны мен неге айтып тұрмын? Бүгіннен бастап мен қазір шығатын әншіге сал деп ат қоямын. Ту, жақсы. Әнді хабарлайын. Қырбай салдың әні ей халыққа сахнада Қазақстанның су жаңа халық артисі су жаңа Рамазан сал Стамғазы. Жаңа жыл жақсылығы мен келсін, берекелі жыл болсын, табысты жыл болсын. Еліміз аман болсын, бейбітшілік заман болсын, аспанымыз ашық болсын, жаңа жыл баршамызға құтты болсын! Құланғарға әне қалқа, Құланғарға қона дұлды алдарға. Келген адамға сыңат кет алмайды, оқ қойған аузыңы дұдуан бармай. Ақау тәттің
тағып жаттың сен алысқа кеткендей қайғы тартым ау ақау жиден жалың түйгені кезең жерден кез қылар Құдай сүйгенде Шығар бізден де қайран өмір ай Ақау тәттім нағып жаттың сен алысқа кеткенде қайғы тартым ау Ақау жирен жалын түйгені кезең жерден кез қылар Құдай сүйген ау Кезең жерден кез қылар Құдай сүйгені Рахмет, Рамазан Стамғазиев. Жанатбек, қайдасың? Мен өзім келіп сізге... Жанатбек, мынау... Жанатбек, бар ма жоқ бөз? Ох, осы жаным жесеме бір халық артисі деген ата қалды. Сен не істейін деп отырсың? А, шапан. Сержан, шапан берген екен ат шапан толық беру керек. Ініңізден шапан, қайныңыздан... Шешіңіз алдағы шапан. Тұлпар. Алдағы шапан шешіңіз? Әкен, шешіңіз. Алдағы. Осы шапан көп сізді содан... Қазір. Жанатбек қысқа шапан алды сізге. Мына тұлпар да жақсы, өте көмтіші. Мінсең де кете береді, көтеріп алып та кете бересің. Иә. Мынан. Жоқ, адырат не? О! А, бәрекелді, кәне анан. Анан беріңіз, кигізіңіз, бісмілләр рахман. Аха. Мінекі, жақында ғана Қазақстанның халық әртісі деген атағын алған Рамазан Салсамғазы. Ал енді бері атты. Қатыра-қатыра қошым өтіңіздер. Сәке, мұна атты мүнгіздім, ездеме. Иә. Мұнау жаңаға. Жаң, есім. Тағы не істеді? Мұнау, бір орыстар айтады дейді, наглс – это второе счастье деп ше. Но придется, пришлось дегенде бі. Уже сұрап, айна қарап, өз-өзімен ұялатын болдым. Сөйтіп мұны атым бердік, шапанын алдық деген осы да. Рамазан Стамғазиев. Стамғазы. Қошеметтеріңіз, Қазақстанның халық әртісі. Жанатбек, халық әртісін алғысы кеп жүр ғойын, Құдай бұйыртсын осыған. Әмен айтқазыңыз, жұрысты болсын. Рамазан Стамғазиев, рахмет. Жұрысты болсын, рахмет. Атағыңызда құтты болсын. Түй, Жанатбек, мұнау енді бір ғажап әннен кейін. Жоқ, мен түсінбедім, не деп кеттен ақсы? Жұрысты болсын деді қазір. Жоқ, халық әртісін өзі беретін сияқты айтты, мұнаны не ал демеді, саған жұрысты болсын демеді. Бұйырсын деді, білмеймін. Жоқ, халық әртісі бұйырсын деді. Қазір бізге сонау тағыда Астанадан арнайы келіп, бүгін көрерменнің тағыда көзайымы болып әннен шашу шашатын үлкен қонақтарымыз келіп отыр. Нұржан Өмірбаевтың сөзіне жазылған Апош сарбаздың әні Ақ тілек сахнада Қыдырәлі мен Қарақат. Анамның анасы, анамның ақ жолын жалғадың сен. Баламның әкесі, әкемдей қорғаным, ардағым сен. Анамның келіні, өзіңмен әулетке бақ қонады.
ойлаған мақсат мұраттарыңыз, орындалмаған армандарыңыздың барлығы орындалып, жыл сіздерге тек жақсылығын әкелсін. Еліміз аман, жеріміз тыныш болып, әрбір отбасында баянды бақыт болсын. Қошеметтеріңіз, Қыдырәлі Қарақат, жаңа жыл құтты болсын. Бірге болсын. Жаңа жылдарыңызбен. Ал енді мен сіздерге екеуіңізге бір ерекше сыйлығым бар, бәрі ерекше. Осында бір сыйлық сыйлағым келіп отыр сіздерге. Бұл енді аузынан от шашқан айдаһар емес. Ән әлемінде, өнерде кәдімгі аузы дуалы динозаврдың бірі сіздер ғой. Сондықтан да сіздер осы бата берген кісілердің бәрі бағы жанады. Мен әжеуім сөйтіп айтады. Әке, динозавр деп ше. Сол осы бір добрый динозаврды сыйға тартқым келіп отыр. Құтты болсын, жаңа жылдарыңызбен, Қыдырәлі Қарақат. Жыл жақсылығымен келсін. Жанатбек. Кәдімгі салмақты динозавр, байқадыңыз ба? Көтердіңіз қиын. Адам баласы жалғандықтан жаңадан жалықпайды. Жаңа деген ұғымның ішінде сансыз үміт, есепсіз жақсылықтар болады. Жылымыз есепсіз, сансыз, қисапсыз, сан түрлі жаңалықтарға толы болсын. Ал бұл кісі ән айтқан кезде жаңалықтар қар боп жауады. Өзен боп ағады, солай болсын лайым. Гүлбала Әбуованың сөзіне жазылған Әли Оқаповтың әні «Бақыт» сахнада Роза Рымбаева. Табалмадым мен еш бірақ жауабым Бармашын бақыт дегенге Қалай ғана жауап табам Әлде бақыт ғажап ертеген Нұрландырған ақтанда ертеген Бәрімізге құт болсын, қазақ елінің басына бақ болсын.
Buna ençini süygün, endi süygün kazak elim aman dursun. Arsızdan arsızda tek edemen dermince devreye. Canlar idarınız ben, ağayınlar. Роза Рымбаева, қошеметтеріңіз. Жаңа жылыңыз құтты болсын. Роза апай, жаңа жыл сізге жақсылыға келсін. Кішкентай балапандарыңыз, немерелеріңіз көп болсын. Соларға ойыншық тасудан шаршап жүріңіз. Менің немерем 10 айда. Үстінде 4 түсі, астында 3 түсі бар. Еңбектейді. Отырады. Сосын бір сөзді қайта-қайта қайталайды. Пап, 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 пап деді. Папасын ең бірінші атап атыр. Сондықтан бәріңізге де осындай бақыт тілеймін. Амин. Мен бақытты әжемін. Әр бір отбасы жаңа жылда ерекше бақытқа жетсін. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Роза Рымбаева. Жаңа жыл құтты болсын. Ән мен әнші.